үшінші бөлім адасу бәтестің дәптерінен талайлар түзеледі жолдан жасса, ал ғашық жөн таппайды бір адасса әбілқасым фердаусиден беташар бұрынғы қазақтың ұғымында беташар деп жаңа түскен жас келіншектің бетіндегі пердесін сырған шақта жырланатын өлеңді айтады ондай беташардың шет жағасын өзімізде көріп қалдық келіншектің көбі әдетте жазғы жайлауда түсер жаңа адамның және өркендеуге өсуге қажеті бар адамның келуіне бүкіл ауыл боп қуанып оны қарсы алуға әзірленер ед. бұл қуаныш әсіресе балаларға қызық болып келіншек түсердің алдындағы бірер күнде ұйқы күлкіден қалар еді десе қалғысы қызық өтіп кетердей көз шырымын алмас еді ғайыптан сап ете түсетіндей үйіне де кірмес еді екі көзін келіншек кел деген жақтан айырмас еді ауыл келіншектің көшінен күйе озып кетіп аулына бұрын кеп хабар айтар еді Сол кезде келіншектің алдынан жастар жағы атлы жаяулы шыбырып шығар ед. Жері белесті біздің қызбелдің ауылдарына кенкелк таянып қалғанға дейін көрін деседі. сондықтан келіншекті көруге асыққан аттылы жастар жарыса шауып алтығырдың асты дейтін жерден қарсылар еді бес 6 жасынан атқа шауып ерінген мен де осы топтың ішінде болар едім қарсы жастар жеткен шақта жас келіншек атынан түсіп болашақ достарына иіле сәлемдесер еді Қоршы амандасқан жастар барар ауылдары жырақта қалса келіншекті атына мінгізіп жақында болса жаяу қолтықтап алып жүрер еді ауылға жақындағанда келіншектің алдынан шымылдық құрылып керілген бауынан ұстаған екі жігіт я келіншек алып жүрер еді келіншектің бетіне жұқа перде жабылар еді ауылға таяна жақын абызындарының бірі кеп жас келіншектің бетпердесін ашар етте, жастар дауыстарын қосып жаңа достарына құттықтау өлеңін айтар еді. Бет беташар аталатын өлең осы болушы еді келіннің бетін кім ашса, сол ыстық деген мақал да осындай әдеттен туған еді келіншекті қарсы жас келіншектің бетін ашқанын көру беташар айтқанын есту маған өлшеусіз қызық сияқты еді өзім сондай келіншектің бірі болып түсуді арман ететін күндерім аз емес еді енді ер жете бастаған шақта байқасам ауылдың ондай салты мен үшін өтіп кеткен дүние екен әке шешем бала көріп жүргенмен өзіме де кейде өзім бала сияқтанып кеткеніммен келіншек боп түсудің заманы қалай өтіп кеткенін сезбей де қаппын ақылыма жүгініп көрсем үйде қыз салтын құрып отырғаным болмаса қазір бетім де үітбеташаымды бүркітш меі ыстық кімім бар? жоқ ондай адам сонша ыстық көрінген бүркіт кәкенді затқаннан кейінгі күндердің біреуінде оңаша жолығып асықпай кеңескен бір шағымызда ақбота деді маған ау сен орыстың драма деген сөзін естідің бе жоқ ол не сөз Мысал, мен айтпасам түсінбессің оған мысалы сен екеуміз ғой бір бірімізді жас күнімізден сүйдік сүйдік біздің бұған ертерек осындай жақын болуымызға ғой көлденең біреулер бүгіт жасады рас біз ғой ол бүгіттерге қарамай бір талай қиын кезеңдерді өтіп ақыры табыстық тек осының байсалды болуын тілейік әрине драма дегеніміз осы яғни екі ғашықтың бүгіттерден өтіп қосылуы жақсы сөз екен онда жаман да бір сөзі бар оның иә yeah? егер әлгі бүгіттер ғашықтарды айырып аяғы қайғымен бітсе оның аты трагедия мысалы қозыкөрпіш баян сұлу сияқты ма иә yeah? ендеше айта көрме онда қызық бір сөз айтайын егер бөгет жасаушылар жұрт алдында күлкі болып қалса оның атын комедия дейді. Театр деген сөзді естідің бе сен мынау бір жақсы сөз екен естідім бірақ көрген жоқпын әлгі драма дегенде трагедия дегенде комедия дегенде театрда ойын сауық ретінде көрсетіліп жатады оны естимін бірақ көрмеген соң түсінбеймін орыста және бір қызық нәрсе бар қандай орыстың кейбір оқыған адамдары бастан кешкен оқиғаларын дәптерге күн сайын жазып жүреді де дневник деп атайды енді біреулері күнде көргенін емес біраз уақытта көргендерін теріп жазса оның атын мемуарлар дейді Онысы естелік деген сөз жақсы әдет екен ол солардан үлгі алған қазақтар жазып жүрген дәптерлерін естелік деп ондай естелік бар қазір бар ма бар көруге бола неге болмасын деп бүркіт қамзолының ішкі қалтасында бүктеулі жүрген жұқа былғарымен тыстаған қалың дәптерін суырып берді оқып қарасам қызық түгел оқып шығуға бүркіттің аттанатын уақытына таянып қалған еді ол сонысын ескерткеннен кейін тастап кетесің бе маған қайтып оралғанша дедім ал бірақ мұндай дәптер менде екеу екіншісі қайда етігімнің қонышында деп бүркіт тағы да суырып берді екі дәптердің түсі де қалыңдығы да бірдей осындай былғарымен тыстаған дәптерлер болама ма дедім мен аударыстырып көріп орынборда әдейлеп жасаттырып алып едім қажеті болып қалар деп бастапқы дәптерді орынборда жүрген күндерде толтырдым екіншісін өткен жаз елге келгеннен кейін бастадым екіншісін ақтарып көрсем жартысынан азақ артық беттері толтырылған біріншісі түгел толтырылған мынау неге толтырылмаған дедім екінші дәптерді көрсетіп ондағы оқиға да әлі аяқталған жоқ деді бүркіт жымиып не оқиға ол оқығанда көрерсің әзірге айтарым бірінші дәптерде өз өмірімнің кезеңдері ғана жазылған екінші дәптер екеуміздің жайымызды. қойшы рас онда оқу керек екен оқысын деп әдейі көрсетіп отырмын сүйсінетін де сөгетін жерлерің болуы мүмкін Қайсына болса да шыдаймын бір ғана шартым ренжитін жерлерің болса сөгуіңе досған. Егеміз қол алыстық бүркіт тәптерлерін маған тастады аттанып кетті ол оралғанша екі дәптерде әлден әлденеше оқып шықтым содан кейін ойлап қарасам бір бүркітті бұған дейін тануым ендігі тануымның жүзден бір ғана сияқты Азған жасында не деген бай өмір кешкен жас басынан өмір талқысында талай шыңдалған не деген шыншыл адам өзі түгел оқып шықтың ба деді ол маған оралғаннан кейін бір сөзін тастамастан әлденеше қайталап ренжіген жерің жоқ па жоқ майлыбай үйінде қонымды сипаттаған жерін оқығанда ше ол арасы менің саған деген сенімімді бекіте түсті сені тануым рас болса зім десөйтер деп сенген едім ақпотам. Бұл ақббұлдтерлерің кәкеннің тойына келуіңді сипаттауыңмен ғана аяқталыпты өміріне мен білмейтін көп мәлімет бергеніне алғыс айттым да дәптерлерін өзіне қайтарып бердімқ сенен бір өтінішім бар деді бүркіт естеліктерінің қалтасына салып жатып иә осындай естелікті сен де жазсаң йджазм ба мен мен білетін бәтес бі, екенің рас болса жазасың менен артық та жазуың мүмкін неге маған сенің сезімталдығың менен әлдеқайда күшті сияқты көрінеді күнделік пен естелік сезім дүниесінің ісі ендеше сенің жазғаның менен әлдеқайда терең болуға тиісті келістіре алмасам ше Шаманның келгенше жаз мен бір күтке жазам деп ауызша бермеген мен іштей уәде бердім өйткені аз жасымда көрген бейнетім одан әлдеқайда аз мен, сезім дүниесіне шомуым артық болмаса кем емес сияқты және екеуміз бір киім сияқтымыз ол тысы мен астары өз жағын мейлінше жақсы байқап әдемі сипаттайтын бір бүркіт менің жағымды да біраз шолғанмен астардың бүктесіне бұғып жүрген кейбір сырларымызды байқайда алмаған сияқты ендеше өз қабатымның сырын неге ақтарып жұрт алдында жайып салуға тырыспаймын бүркіт дәптерінің бетааында айтқандай күндердің күнінде менің де бұл жазғандарым кәдеге аспауын кім бүгіннен бастап мен де қалың бір дәптерді шимайлауға кірістім бүркітке деп, де деп атадым. Еркек шора меніңше жыныстық табиғатын жас жағынан ақ яғни ескіре бастаған күннен ақ сезінбейтін адам баласы болмауға тиісті адам түгіл хайуанат бұны сезінеді ғой деймін оған мал шаруашылығымен шұғылданған ояу өмірінің бәрі баққан малдарының арасында өтетін ауылдан талай мысалдар келтіруге болар еді оның бұл да қажеті жоқ кейін тіршілік заңынан аз да болса мәлімет беретін сабақтық кітаптарынан көрсем жанды дейтін хайуанат былай тұрсын жансыз дейтін өсімдіктер де ғылымның ұғымында олар да жанды ғой жыныстық табиғатын өте нәзік сезінеді екен бұны айтып отыр себебім қазақша ес біліп етегін жиған аталатын жасқа келгенге дейін өзімді өзімде олмын деп жүргенмен, жұрт та мені ұлмын деп жүргенмен қыз екенімді аяғымды апыл тапыл басқаннан ақ сезінген сияқтымын оған дәлелім кіп кішкене еркек балалар асыққа бәкіге қызыққанда мен ине қоршаққа қуыршаққа қызығып ұлмын деп жүрген күндердің өзінде солармен ойнайтын едім ендеше неге отау иесі атанатын жасқа дейін ұлмын деп жүрдім бұлай деуіме мен кінәлі емеспін қазақ ауылының салты кінәлі үлкендерден естуімше өзімнің байқауымша да қыздық қазақ тіршілігіне жәрдемші мағынасында бала деп түсінген емес қалай түсінеді ол қазақтың қыз атаулысы түгел мен қалымалға сатылады қалыңды кім көп төлесе қыз соныкі алған яғни күң сондықтан жаратылысында адамгершілік қасиеті бар біреу болса сатып алған қызды сатып алған мал ия мүлік сияқты көреді қалай ұстаса да өз еркі болады оның бір мысалы туған шешем және". Мен ес біліп ер жеткені уақытқа дейін әкем мәмбет оны таяқ астында шірітті сонда тым болмаса жазығы болсайшы. не шаруа бағуда не тұрмыс салтында ешбір жазығы жоқ шаруашылықта осы үйдің отымен кіріп күлімен шығады дейтін күңі тұрмыс салтында мол дәулеттің ішінде отырып не жарқырап киім киген емес өзгелеріміздің қатарымызда отырып ас ішкен емес киім жағынан кедейдің әйелінен ешбір айырмасы жоқ астан шетіне бізден қалған сарқыт жасы отызды жаңа орталаған мен өз ауылымызда я көрші ауылдарда болып жататын ойын тойдың біреуіне барғанын көрген де естіген демен жұрттың айтуынша оның көңірі дүниеден қалған кісі неге деген сұрауға бір кедейдің қызы еді деп жауап береді олар әкеңнің байбішесі перзен көтермеді қалың малын жығып беріп бұны бала үшін алды жасы сол жылы 14 те еді сол уақыттың өзінде мәмбет қожа деген дардай аты бар әкең кедейдің қызын өзі барба келуді ар көріп бәйбішесі қарақызды жіберіп алдыртты бұнда келе әрі әкең әрі бәйбішесі бірдей қожаңдап отырса басқа тұрса аяққа дегендей таяқ астында ұстады оның үстіне күні түні салпылдаған жұмыс дүниеден тұрмыстан осынша тепкі көрген кісінің көңілі қалмағанда кімнің тепкікөргенсондай қорлығынкөре тұра деседі шешем туралы аянышты сөз айтатындар жас боп шеліккенін, ерінің көзіне шөп салғанын көрген естіген де жоқ Шешен деседі олар алғашқы баласын 15 бес жасында босанды Онысы ол еді. Бала көтермеген бәйбіше, ерінің көңілі ұл тапқан тоқалға ауып кетеді деп қорықты да сол баланы кішкене күнінде өлтіртті осы елдегі длқ біреудіалдап есік алдындағы ошақта қайнап тұрған құртқа түсіріп жіберген одан кейін шешем ұлы қызы аралас жыл сайын бала көтереді де алғашқылары бірер жаста өле беріп 19 жасында кәкенді 20 жасында мені туады бәйбіше мені кішкене күнімнен бауырына салады кімнен туғанымды жұрттан естігенше содан туған болып жүре берем қыз бола тұра деген несі екен деп сұрасам байғұс балау, ау білмеймісің қазақтың ғұрпын деп жауап береді әңгімелесуші адамым жат жұрттыққа жаралған емес пе қыз байғұс Бой жеткесін малға сатылып кетпей ме ол одан кейін әке пайдасы бар ма ендеше балам деп қай қйтедіоны әлденеше қызы бар олы жоқ бір өден балаң барма деп сұраш жоқ деп жауап берсін немесе қызы әлденешеу ұлы біреу ақ адамнан балаң нешеу десең жалғызақ десін түсінікті деймін мен сонда қызды ұл деуден не пайда уақытша болса да өзін өзі алдауы ғой Ол болуының тарихы осыдан басталған мені әжем кішкене күнімнен ұлша киіндірді жалғызы әрі болғандықтан мен әрине өте сәнді өедіінем бірақ кейбір шын да үстіне қадайтын алтын күміс асыл тас сияқты жылтырауықтың ешқайсысын әжем денеме жолатпайды ауылдағы еркек балалардың да еркелері маңдайына кекіл шекесіне айдар қояды ал әжем маған оны да істемей қыстың суық айларында басымды ұстарамен тап та қырғып қырғызып тастайды кішкене күнімнен мәпелеп өсіруден болу керек мен өте аяншақ едім бір жеріме қитыққандай шөгір кірсе найза сұққандай терімді әлдене жырса балтамен шапқандай бақыратынмын тырнағымды алудың өзі маған саусағымды кескендей көрінетін ал шашымды алу сияқтанып сияқтанып, қолы күшті әжем құшағына қатты қысып отырмаса ұстара тегізбейтінмін. сонда да бақыра тыпыршып басымды бұлғақтата бергендіктен шаш ең шебер деген адамның өзі құйқамның әлденеше жерінен қан шығармай қоймайтын сырт бейнемді сондай ы әжем қызға жолама қызы шығат деп қатарлас қыздарды маңыма жолатпай қуатын ұлдың да қыздың да өз табиғатына сәйкес сөздер бар емес пе ескі ауылдағы ұлдың әсіресе ерке ұлдың жас күннен аузы дағдалатын сөзі боқтау қыздың аузынан боғауыз түгіл әдепке жатпайтын сөз шығу ауылдың салтында мүмкін нәрсе емес ал еркек орнында дейтін кейбір жасамыз би әйелдер еркекшілеп те боқтап жібереді мысалы менің әжем боғауыз аталатын сөздердің қайсысын болса да айтуға және еркекше айтуға ол қандай жағдай болсада да қымсынған адам емес мені де сол әдетіне салғысы келгеніме, ме әлде ұлдық есіміме жұрттың құлағын үйреткісі келгеніме, әжем тілім шыға маған тентек айтатын боғауыздың бәрін де айтқызып үйретті мен байғыс не сөз екенін түсінбей ұяттан қарғын шағыма дейін боқташ деген адамның бәрін сыбай бердім Сонда әжемнің етқуы мен тқуыменерекше неге боқтаймын сонда жазығы не оның түк те жазығы жоқ сөгіс сөзге ет өліп кетуден бе әлде іштен шыққан баланың сөзін ауыр көрмеуінен бе қалай сыбап жатсам да шешем ұрсу түгіл қабағында шытпайды әжем мені шешемді боқтатып қана емес ұрғызып та үйретті бірақ ол таяқтың әкесін менен емес әкем мен әжемнен жейді әжемнің жайын өздеріңіз білесіздер әкем көз ашық адам бола тұра бертінге шешеме аса қатал боп таяқтан көзін ашырмады менің өтірік ұл боп жүруімді бетіме басатын балалар сөз аңқаратын кезге жеткен шағымда туған шешемнің де кім дәттетіп беретінеді. бұл сөзге алғаш жылағаныммен кейін сенетін болдым өйткені енді ғана байқасам төр ұлғам шешемнен айнымай аузынан түсіп қаппын өңгі кескінімнің дәл тартуын былай қойғанда оң шақұртымның үстіне тарының дәніндей ғана боп біткен қап қара меңім дәл шешемдікі осы сенім бойыма бекігеннен кейін шешеме көрінеу көзгі болысып өзім бар жерде әкеме де әжеме де ұрғызбай араша түсетін болдым менің болысуымнан ба әлде мені жеті жасқа шыққанда шешемнің ұл туып атын сейіл қойған бала аман өсуінен бе әкем шешеме енді қол түгіл тілде қатпайтын болды ерінің ау жайына қарағандықтан болу керек ескі дағдымен ара тұра де шешеме одан кейін қол жұмсамады сыртқы түрін ұлғып көрсетем деген мен, қыздың аты қыз. қызға өрс деу есім білгенге дейін ғана жарасады екен одан кейінгі ұл болғаның құрысын не ұлдардың не қыздард бына кіріп ойынына қосылмаған өмірдің несі қызық ол кезінде менің көрер бар қызығым әкемнің иә әжемнің қасына еріп ауыл үйді де шетті де аралау еді жалған ұлдың жайын түсінгеннен кейін бұл қызық та мені бұрынғыдай еліктірмей әкемнің де әжемнің де қасына сараң еретін болдым сондағы сылтауым сабақ біздің ауылда қазақ мектебі 1918- жылдың күзінде ашылды ол жұмысқа басшы болулардың бірі әкем 16-17 жылдардың дүрбелеңінде атқа мініп амангелдіге қарсы шыққан топтың ішінде жүрген ол біздің арада совет өкіметі орнай сала ауылға қайтты да мектеп ашу ісімен шұғылданды алғашқы кезде ол мектепте сабақты оқытып жүріп келер жылы босанды содан бері үй шаруасының жабдығымен шұғылданады бірақ қызыл қазақстан әйел теңдігі шолпан сияқты журналдарды еңбекші қазақ ақжол сияқты газеттерді үйге алдырып бос уақытта қолынан тастамай оқып отырады оқу жасындағы кәкенге мектеп есігін аттатпаған ол мені өз қолынан жетектеп апарды сабақты мен алғашқы күннен ақ жақсы оқып кеттім соған қуанған ол егер осылай жақсы оқи берсең дейтін болды бертінде жоғарғы жаққа қарай жіберіп әуелі торғайдан одан кейін орынбордан оқытым мұғалімдердің бағалауынша егер сабақ жарысындағы тізгінімді еркіне жіберсе бұл мектептің төрт жылдық аталатын мерзімін мен екі жылда тауысып кететін сияқтымын тізгінімді солайша мен барлық класта да барлық сабақтан да мен үнемі алда отырам сондықтан үшінші класқа барған шақта мұғалімдердің кейбірі әлдене себеппен мектепке келмей қалса кластағы балалардың сабағын оның орнына мен үйрете салам. тек тіл көзден аман болп дені сау боп алдағы жылда төртінші классты бітірсін дейді мектептің меңгерушісі балқаш содан кейін әке шешесінің ұлықсатын аламын да орынборға парып үлгілі тәжірибе мектебіне өз қолымнан орныластырам. онда екі жыл оқып алты класты тәмамдағаннан кейін институтқа жүйрік аттай шауып өтеді жасы ол кезде де бәлкім жетін кіремеген мен бойшаң бала ретін дауып өткіземіз балқаштың бұл жобасы іске сармеді қайтеред, егер төртінші класты аяқтар жылы ойда жоқ бүгіт кездесе қалмаса ол бүгітім бүркіт мен онымен ең алғаш өзінің үйінде кездестім сыр бойынан көшіп келген осындай жақын адамымыз бар ерулік апарамыз деп аттанған әжем мені қасына ерте кетті соңғы бірер жылда мұндай жүрістен бойымды тартыңқырағандықтан барғым келмеген қалпымды көрсетіп ем әжем апаратын үйінің мән жайын айтып ықтиярыма қараған жоқ ол жолшыбайғы кеңесінде бара жатқан үйіміздің адамдарын жекелей сипаттап отырып бұл арадан сырға көшкенде бір күттеген баласы кішкентай еді өзі шідер үзген тентек солай сой мкен әлде есейіңкіреген соң басылды мекен деп қойды егер бұрынғы қалпы болды бар ғой деп қойды әжем бір сөзінде мазаны кетір ол бұрын не оның үйіне біз барсақ не ол біздің үйге келсе құтылғанша асық болатынбыз Растеп жүптеді қиқым, талай тентек баланы көре жүрі мұндай тентекті ешқайда кездестірген емен. Айтып сөз ұрыптая ғытпеттейтінің нағыз өзі. Әке шешесі де өзінің тұмыш бетке қақпай жіберген. Бо байқа деп сақтандырды мені, қиқым, маңына жолама бұл сөздерге құлағым ереңдеді мен сол тентекті көруге асықтым ал көрсем әжем айтқандай қазір есеңкіреюінен бе әлде жұрт бұрынғы қылығын өсіріп айта ма тентектік түгі жоқ әсіресе маған қонақ деп сыйлады ма әлде ұл болып жүрген мен байғысты мүсіркеді ме әп сәтте менімен үйір боп ойнап кетті әжем бір бүркіттің жасы биыл он үште деген ал бойына қарасам бұндай жастағы баладан әлдеқайда ірі мінезі көңіл, аңқылдақ ойыншы үйінде төрт бес күн мейман болып жатқанда ол екеуміз бірге туған баладай және тату баладай дос болып кеттік ояу кезде жұбымыз жазылмай қайда жүрсек те бірге боламыз кейде әдейі қытығына тиіп ашуландырайын десем кейудің орнына күліп жауап береді бойым үйренгеннен кейін басыныңқырап кейбір жағдайда жәбірлік көрсетсем тулаудың орнына көні береді осылай достасқан біз алға жолығып ажырасқаннан кейін көріспесек тұра алмайтындай болдық әсіресе бүркіт толып жатқан сылтау мен ол біздің үйден ат құрғатпайды аса жақсы көргендіктен оңаша кездескен шақтарда неге екенін кім білсін ол мені кейде бота дейді кейде ақ бота дейді мен оны әкесінің атауына қарап «Кеде бөкен бөкенжан кеде өз жанымнан қосып ақ бөкен деймін сөйтіп жүргенде көз басталып қыстауларына беттеген ауыл арасы алшақтап кетті енді не істеуге білмей жүрген шағымда таңатар ауылында ашылған 6 жылдық мектептің оқуы да басталды Бір күт класына оқуға келіп түсті. Салығы біздің бір класта оқ етін болдық жырақ жердегі ауылдың мектебіне көрікпен бірге барып бірге қайтатын бүркітпен екеуіміздің бұрынғы достығымыз сол қалпынан айныған жоқ әдетте біз таңатар ауылына түйеге жеккен шанамен барамыз біздің ауылдан сабаққа баратын балаларды шанамызға кейде мінгіземіз де кейде жеке кетеміз баланың ойынсыз күні жоқ біз де жолшыбай алсып жұлысып бірімізді біріміз шанадан құлатып қарға ұнатып, қар лақтырып дегендей асыр саламыз сондай ойындардың ешқайсысында бүркіт маған сен қыз мен ұл деген ешбір белгі көрсетпейді дағдылы күндердің біреуі күндізгі сабақты бітірген бүркіт екеуміз күн мезгілі кешкіріп, бұлыңғы рауа қоюлана түскен шақта жеккен жайдақ шанада қалың қамыстың ішін аралаған жылтыр жолмен ауылға беттеп келеміз тымырсықтау аязды ауа райы күн еңкейе шаңытын қыраптыр. кешке қарай жер бетін қалың шапқан тұманнан қара күрінденген күн келбетті сөніп бара жатқан шоқтай әлсіз ғана жылтырайды бұндай күндерде даланқы жерлерде үрлесін атты борансымақ боп қар бетіндегі қырау ала қаншықтана сырғы жүгіріп жатуға тиісті мектеп пен ауыл арасындағы жол қалың арасымен жүретіндіктен көлдің беті тымық қимылсыз қалпында үстіне қалыңдай үйелеген қыраудан әрбір қамыстың жуандығы сырғауыл боларлық қайыңдай көрініп ауыр салмақтан белдері бүкірейіп жұмада боран болмағандықтан қары мен мұзы араласқан көгл жолдың беті майлаған қйыта жжылты балалардан оңашаланған бүркіт екеуміз шана үстінде ойнап барамыз әуелі соқтығатын менмін бүркіттің бір мінезі ызғырық суықта көзге балалардай оранып шымқанбай әрі ықшам жеңіл киінеді қамзолшақ күзен шігінің де кеңірдек барқыт қамзолының да көйлегінің де жоғарғы түймелерін салмай омырауын далита ашып жүреді денесінің қызуы өзгілердің күштірек пе терісі өзгелерден қалыңырақ па өзгеміздің ашылған жерімізді үскірік аяз темірдей қарғанда, бүркіттің аяз түйген жері жүнін жылып отқа қақтаған құстың денесі сияқтанып бөртіп тұрады. аяғына ол жеңіл ғана байпағы бар етік жеңіл ғана сырмалы шалбар Басындағы түлкі малақайының бауын еш уақытта байламай екі құлағы салпаңқұлақ ешкідей селтеңдейді де жүреді шешесінің қой терісінен жүнін ішіне қарата тігіп берген биалайын ол еш уақытта қолының басына ілмей белбеуінің алдыңғы жағына қыстырып қана қояды белін әкесінің тұрқын қысқартып берген жалпақ кемер белбеуімен тас түйінгіп қып байлап алады осы белбеуді ол қысқы киімін шешкенде де тастамай хамзолының сыртынан буынып жүреді өзге баланың беті аяз сұрғында қызара қалса бүркіттің қоңыр сұрлау өңі сол қалпынан өзгермейді мектептен күн сайын көңілді қайтатын бүркіт бүгін таңатар ауылынан ұзағанша әлдене себеппен үн түнсіз бола қалды ол осындай күйге әр кезде түсетін сонда мен жадыратуға күшім жетпесе қол күшімді жұмсап сүйкеніп қытықтап дегендей лезде ырқыма көндіріп алатынмын қандай қылжығыма болса да ол еш уақытта ашуланбайтын бүгін де осы әдісіме бағып жым жырт келе жатқан бүркітке әуелі әлденемелерді айтып қылжақтап әуліге қоймады қытықтап көріп ем қойшы бәтес деген сөзді салқын кескімен ғана айтып отырып алды бір қызығы мен өте қытықшыл адаммын егер біреудің қытықтарын білсем қолы тимей ақ зәрем ұшып тұрады да қолы тие қалса кішкене баладан да жеңіліп жанымды қайда қоярлық жер таба алмаймын ал бүркіттің қалай қыттықтасаң да қымсыну түгіл бүйрегі бүлк етпейді бұл жолда сол әдетіне баққан бүркітті қайтсем де қозғау көңілін өзіме аудару мақсатымен жанаса берген бір күртіктен екі уыс қарды жентектеп алдым да бейғам отырған бүркіттің ашық омырауынан көйлегінің ішіне салып кеп жібердім жалаңаш етіне суық қар тиіп шошынған шақта маған жалт қараған ол ұстағысы келгендей ұмтыла беріп еді шанадан түсе қаштым да ол тұра қуды біздің ойынымызға көңіл бөлгендей үсті қалың қалыңқырауық жапқан түйе тұра қалды да ойындарыңнан от тұтанбасын деп сақтандырған кескімен ау деп дыбыстап ақырын аяңмен жөніне жылжыды қуған бүркіттен қашқан мен жол жиегіндегі қалың қамысқа үймелеген биік күртікке сүріне қа қабына бұрын шықтымда да қарды уысытай жентектеп бүркітті атқылай бастадым оныма ызалана түскенде, лақтырған қардан бетін ғана қорғаған бүркіт бір биік күртіктің құлай беріс жарында қуып жетіп ұстады да жас баладай көтеріп ап кеудемді кеудесіне бетімді бетіне тақай қатты қысып ерніме ерні қадала қалды мен есімнен таңған адамдай не халге шырағанды білмей қалдым сондай халімде әлдегімнің сүйер көбейсін деген дауысы құлағыма сап ете түскенде шырт ұйқыдағы адамның үстіне мұздай суды құя салған сияқтанып жалт қарасам жұман мен жанталасқан жандай бұлқынып бүркіттің құшағынан әрең босандым да ойпатынан домалай түсіп таса тасамен әрі қарай жүгіре жөнелдім сол бетіммен қаңгіріп өлер ме едім егер аздан кейін артымнан бәтес деген бүркіттің даусы естілмесе оған да тоқтамас едім егер қуып жетіп ұстай алмаса оған да көнбес едім қайтерім егер жалбарынышты сөздеріне жауап бермей бұлқынып ағыл тегіл жылаған мені бүркіт яымнан тысқары тағы да құшақтай көтеріп ала жөнелмесе содан кейін бұлқынған жоқпын бірақ шанаға келгенге дейін де отырғызғаннан кейін де ауылға жетіп үйге кіргенге дейін де бүркітке тіл қатқан жоқпын тіл қатуға күшім болған жоқ ызаға булығудан ба ұятқа өртенуден бе мана бүркіттің күштеуімен шанаға отырғаннан бастап көтерілген денемнің қызуы аздан кейін үдеп тұла бойым жалындай лаулады да кетті үйге жетіп қора ішіне кіргеннен кейін шанадан тәлтіректеп әрең көтерілдім де құлап кете жаздап әрең оңалдым бір жақсысы бұл кезде мезгіл алау алакөеңке боп қалған екен және ол маңда адам жоқ екен үйдің есігіне қарай сенделе басып жөнелі берген мені даусында қорқу мен аяу үні сапырылысқан бүркіт қолтығымнан демемек болып жақындай беріп еді ұстама дедім мен ыршып кетіп тәтем бар құдай үшін біздің үйге келе көрме не дерін білмегендей бүркіт аңырап тұрып қалды мен үйге кіріп кеттім шамы жағылмаған көлеңкелі үйдің ауыз бөлмесінде ешкім жоқ екен дауылдаған денем мен дірілдеген аяғыма әрең ие боп қабырғаға сүйеніп төргі бөлмеге кірсем бұрышта намаз оқыған әжемнің елесі көрінеді намазның сәлемі ме әлде үйге кіргеннің кім екенін білгісі келді ме босағадағы ағаш төсекке беттей берген маған әжем одырая бір қаратта ғибадатмен шұғылдана берді мен үстінде көрпелер жиюлы тапалтақ кең ағаш төсекке әрең жетіп үстіне созыла әрең шықтымда, бетімді мамық жастықтың ішіне көме ет бетімнен жата кеттім сол кезде қызуы тағы да күшейе түскендей болған денем отқа қақтаған қорғасындай балқып бусанды да кетті аспаннан түскен қалың жаңбырдың тамшылары жыраға жиналып су боп ағуы сияқты денемнен көтерілген бу көзіме жиналғандай ал кеп ағыл тегіл шыла тегі жылау үстінде өзіме өзім ие бола алмай өксіген даусым шығып кеткен болу керек Онымда әжем намаз үстінде ақ естіп қалған болу керек аздан кейін нақ қасыма кеп немене бопас деп сұрады мен жауап бермеген соң өксуімді доғармаған соң әжем әуелі басымды одан кейін тамырымды ұстап көріп құдай ай сақтай көр ауырып кепті ғой мына бала не болды қалқам деп еді мен тағы да жауап бермедім жатқан қалпымды өзгертпедім әжем өте қарулы кіседі. еді мықты жігіт әрең көтеретін жүкті қолы тесе жұлып алатын қайраты сондай әжем менен тіл ала алмауына ырқына сөзбен көндіре алмауына көзі жеткендей не халге ұшырағанымды алдына өңгеріп ап білгісі келгендей тырмысуыма қарамастан төсектен құшақтай сорып алды жерге отыра қап баурына басты сол шақта ауызбөледен әлдегім кіре берді жапаішіпсің деді оған әжем иә деген дауыс естілді шешемнің мына бала ауырып кепті деді әжем үрейленген үнмен денесі өрт боп күйіп барады ішкіртіп жібеетінәк де үйде жоқ пышықшешеді ыра берсін шқтсін пышықшешей де тез келіп жетті денемнің қызуын көрген ол мана үйге ұшықтап кіргізу керек екен деп өкінді де қорықты құяйын деп ауыз бөлменің пешінде жанып жатқан отқа темір шабаланы қыздыртты қып қызыл болған шабаланы шешем алып кеп төбеме ұстағанда үрейленген мені әжем құшағына қаттырақ қысып алды да пышықшешей қызған шабаланың үстіне суды борылдата құйды зәрем кеткен мен әжемнің кең омырауына басымды қалай сығып жібергенін де білмей қалдым бірақ қорықтық құюмен денемнің күйіп жануы басылудың орнына үдеп кеткен сияқтанды бәтес ауырып қапты дегенді естіп көрші қолаңнан көңілімді сұрауға келгендерді түнде көңіл сұрамас болар деп әжем ауыз бөлмеден бері аттатпады жолаушылаған әкем ол түні келе қоймады Өкпе алқынып жүрегім өрекпіп дегендей түні бойы дөңбекши аунап көрер таңды көзімнен атырдым сонда қасымда отырған әжем ара тұра қорылдай қалғып кетсе есік алдына қисайған шешем қит еткен қимылымның бәрін сезіп жастығынан басын көтеріп алады әжемнен қорқатын байғұс сонда да жолай алмай не керек еді деп дыбыс қана береді сол дауыстан әжем де оянып кетеді бір сәтте сәттеқалғиаппын әлдене дыбысқа оянып кетсем есіктен қалиса кіріп келеді екен терезеге қарасам күн түске тармасып қапты мен үйдің төргі жақындау бұрышында жатыр едім бұл үйдің келіні болғандықтан ол араға келуге қақсы жоқ қалиса босағада тұра қап қалайсың еркежан деді сырқат адам ондай сұрауға әдете тәуірмін деп жауап беру керек мен оны айта алмадым себебі біріншіден қу қалиса неге сырқаттанғанымды әлдеқашан білуге тиісті сондықтан не деймін оған жауап бергенде екіншіден тұла бойымды байқасам түндегі күйіп жануы бәсеңдегенмен қызуы әлі де күшті және ауыр ойдан ба әлде қызудың салдарынан ба басым қатты зеңгіп қапты кезерген сияқты ернімді тіліммен жалап көрсем қағы кеткен шақат жердің бетіндей тілімдіне жарылып кетіпті осындай халде сұрауына жауап бермей кескініне жаутаңдай қараған маған бәрінде естідім деді қалиса жаны шыған кескінмен байқамаған екенсіңдер байқайсың деді ол өзіне өзіқаунан ған бйшаралар үстне кеп қай шыбын шіркейден қона қайдан білсін қалиса бетін теріс борды жаулығының бұрышымен көзін сүртті бөкен қайда деп қалдым мен оған ықтиярымнан тысқары үйне кетті? үйіне жұман еттің жемсауын тығындамаса айдай әлемге жайып масқара қылмай ма соған бірдеме алып келуге кетті о айпас п қайдам көмекейі кең ит қой тойымдығы да аз болушы еді жалмауыз ит тоймай сілені қатырып жүрмесе бұл сөз көңіліме тағы да қобалжу сала берді отыз тістен шыққан сөз отыз рулы елге жайлат депті шырағым деді қалиса кейіген қабақпен де ел сөз бұл. бұлжастарңың жетіп тұрған шағы емес, емес берсін совет заманыемізбенқосылсақ бізде кімнің не жұмысы бар Ондай жасқа жеткенше, бір талай уақыт бар әлі. ескі заман болса бұл хабар жетісімен ақ қайын жұрттың сойылын сүйретіп қалың қолмен келіп қалар еді де дүмді неме шаңырағыңа қобыз ойнатып зықыңды шығаратын еді әкең оған бере алмас еді, қазір оны істей алмайды совет заманы әйелге бостандық берілген заман бірақ олай екен деп бұғып та жатпас сасық Көрінеу шаппаған шаппағанмен астыртын жұмысын жүргізіп ақ баа Әліде байлыққа сатлатындар жоқ емес ақшасы көп ит әркімдермен жең жалғасып талай саққа жүгіртеді бұл жұмысты осы сөздерді неменеге айтып отырсың маған дедім қалисаға Жай әшейін сөздің сырағысы да деді қалиса әйтпесе совет заманында кімдігім жей қояр дейсің тек құдайдан бұл істе сенің әкең мен бүркіттің әкесінің өзара ауыз біріктіруін тілейік қалисаның соңғы сөзі көңірме ұялай қап ішімнен мен де соны тіледім сонымен деттек кескіні әлі де тілек үстінде сияқты болып отырған халиса Еркек шора боп далдаңдайтын дәуірің басынан өтті сен енді ұл емессің қызсың. демедім, несінен деймін, Раз. Бой жеткен сырқатымнан мен жұмаға жақын уақытта әрең айықтым онда да ыстығым қайтып төсектен тұрдым дегенім болмаса сүзек болған адамдай сүлдерім құрып тәлтіректеген аяғымды әрең басам кескін кейпімнің қандайлығын көргім кеп біркүні айнаға қарасам өңім сақарға салған сүйектей құп қу жағымның еті суалып екі ұртым ішіне кіріп кетіпті көзімнің қарашығы бозарыңқы тартқандай өлеусіреп бұрын әппақ сүттей кіршіксіз көрінетін ағы қарғаның қабығы аршылған жұмыртқасындай қаракөк түске айналыпты қаны кетіп кезерген ернімнің түсі қайнап тұрған суға малы алған еттей боп боз кеше ғана топ толық жып жұмыр мойным қылдырықтай боп біреу басымды қаттырақ қозғаса үзіліп кетерліктей болып тұр бұл қалпыммен төсекте әлі де жата тұрар мейм, егер үй ішіндегі естер жандардың қабақтары аса қатыңкі болмаса оның себебін қалисадан сұрасам бір күтпен арамызда болған оқиғаны әкем де әжем де шешем де естіпті ол олма бір күттің құнанын жарып тастауы да сол себепті біздің ауылға кел алмауы да әке шелерме жетіп қапты үміт еткен алымы қолына тимегеннен кейін жұман және оның өсекші қатыны бір күтпе менің жайымды ел арасына нелер сұмдық сөздер таратыпты осы әңгіме қайын жұртыма да жетіп не болып жатқанын білуге біздің үйге сасық жіберген жігіт те келіп кетіпті осынша қаулаған өсекті есту әкемен шешелеріме оңай болып па. Бо жеткен қыз болсам бір сәрі мен әлі он жастағы балам ғой әкем мен әжем бұл әңгімеге жандары ауыратындықтарын бетіме айтпағанмен балабасыңмен осынша атаққа таңылатын не болды дегендей кескін кейіптерінен аңғартады да мен одан ұялып жерге кіре бастаймын ұялғаныммен амалым не кейін кітаптардан көрсем бұндай халге түскен адам өзін өзі өлтіреді екен ондай үлгі боларын білмейтін бала басым өсектің салмағы жанымды да тәнімді де қанша басып езгенмен өліп қалмаған соң шыдай берем әке шешемді Өлмештің халімен инеліктей қатып жүрген күндердің біреуінде әкем бір жаққа жолаушылай қалды д сала біздің үйге ауылдың қатындары жинала қарасам бұрын олша киініп жүретін мені енді қышша кейіндіріп, абысына жынның ғана тойын жасап су суан ішпек бұл тойды туған шешем және жанжал шығарып жасатпады әжем мен оның кешеден бері ілінісіп қабақтары келіспей жүргенін сезгем бірақ неге екенін білмегем үйге бірнеше қатын жиналып келгеннен кейін ал тоқал тұр шай қой қазан көтердет әжем шешеме немене Бастаңғы жасайын деп пе ің байыңа деді шешем ұнатпаған дауыспен сөзді қойсайшы деді әжем бұйырған дауспен. Әжемнің ондай дауысынан ығысуды шешем қашан қойған соңғы бірер жылдарда е э, десе ме деп бетін қайтарып қайрып әжемнің ықытауымен шешеме бұрынғыдай міне түспей кейде көзін ғана алайтатынболдңда ал ау осы бірің өлді бірің қал деп шығып кететін сөз өтпейтінін аңғарған әжем бұрынғыдай бейпіл тіліне ерік бермей құры қалып кеттің ау қу тоқал деп Неге де қоятын шешем әжемді жеңіп алған дағдысына бағып дауыспен, немене сонша дауспеннее қазақ аузына келгенін оттай берет. Сүттен, ақ судан таза және деді қызша бәйбішесі с сабырлы ақырын дауыспен он үште отау иесі демейме бір жыл қалған жоқ па бәтестің жасқа жетуіне енді еркек балаша сидаңдатып қайтесің оны ер баладан қолдарын құр отырған жоқ тіл аузымыз тасқа сейілжан да жігіт болып келеді ата анасының жоралғысы енді бәтесжанға қызша киінгені жарасады дұрыс сөз деп ду ете түсті елдер. салиха шешемнің сыйлайтын адамы болушы еді сондықтан оған қатты жауап қайырмай құдай қызғып жаратқан соң қыз болмай қайда кетер дейсің деді шешем көніп қалған бейнемен бірақ не кигіземіз сонда өзіне арнап тігілген киім жоқ кәкеннің ескісін кигіземіз бе мен оны де шығып жүре бердім. артынан қалисадан естісем, баланың өзі де көнгендігін білдіріп кетті ғой депті қадар кәкнің ескісінймін деуі дұрыс бар баласы бола тұра неге кисін ондайды киімдерді арнап тіктіру керекте, жол жоралғысын содан кейін жасау керек осыған көңгі Нәржем қатындарды тарататты, әр түрлі маталар салынған сандықты қалисағаштырып жаздық киімдерге лайықтыларын алдына қояды еріп, үйге кірген маған, келе ғой күні деді әжем Құшағын жайып мына маталардан көңіліңе ұнағандарын айта ғой қалиса жеңгең әдемілеп пішсін де жақсылап тігіп үстіңе кигізе қойсын өзгеруге қажет болған шақта адам тіпті тез өзгере ме немене бұған дейінгі дағдымша әжемнің кең жайған құшағына кіріп кетпей селтиіп үнсіз тұр едім келі еді ол қылығымды ұнапағандай болған екі көйлік сәтеннен бір көйлік Беқасаттан жеңді жеңсіз қанзолтыш. содан кейін үйіңе апар да тік қайсысын таңдайсың деді қалиса мағанендеше бойыңды ғана өлшеп болайын деп қалиса көйлектік ситсаның енін жаза бергенде үйге көнік ұстап шешем кірді матаны иығымнан төмен қарай салбыратып өлшеуге айналған қалисаға етегін асығынан төменірек түсіріп пішдіәжемқайетін едің сонша төгілдіріп деді шешем көнегін жалмажан жерге қойып маған қарап тізесінен азақ төмен тілің далайын дегенде қалиса әжем мен шешеме кезек қарап еді менің айтқанымды істедед, шешем. Соны қақ болсын, істе әжем. Қалалық жерді білмеймін біздің маңайдағы ауылдық жерде ді қиішкіште тіккіш те адам жоқ деседі елдің әдемі киінгісі келетін мырзалары ат жетер жетпестен қалисаға киім тіктіріп әкетеді қызын ұзататын байлар да қалисаға жалынышты паң мінезді қалиса олардың ілуде біреуіне ғана барып үйінде жұмалап жатып, қыздың салтанаттық киімдерін сәндей тігіп бітіріп қайтады. сондай мініскер қолды қалисаның қолынан пішіліп тігілген киімдер денеме түгелімен қона кетті сөйтіп мен бір күннің ішінде ұлдан қызға айналдым да кеттім бірақ әп сәтте сыртым қыз бола қалғанмен ұлмын деп жүрген мен сияқты бейбаққа іштей қыз бола қалу қиын екен қыздың киімін кигенмен әуелгі кезде сол киіммен көптің көзіне көріне алсамшы Бір талай уақытқа дейін өзімнен өзгенің бәрінен жерге кіре жаздап қаракөлеңке шаққа дейін тысқа шықпай мешел адамдай үйде отырып алатын болдым сөйтіп жүрген күндердің біреуінде іңір арасында тысқа шығып алыста шөгерілген шоғыр түйенің ішіне барып ем ауыл жақтан қараңдап көрінген екі кісі бері қарай беттей берді үйде бір қонақтар бар еді екі адамды мен соларға жордым да ербе қалуға ялып түйелердің арасына бұға қойдым жақындап келген олар менің нақ қасыма кеп отырды даустарынан таныдым бірі әкем бірі жұман сасық құданың сәлемін айтайын деп шақырдым деді жұман әкеме дүние осы бетімен кете берс амал жоқ деді құдаң өйтпей біздің қолға да қарға да қонар заман болса жесірімді жіберіп тұру тұралмаспын. тіпті совет заманы бекіп қалған күннің өзінде бұл намыстың жолына жетсе малды төгермін жетпесе басты берермін сонда не дейді сасық оның айтатыны әбеумен және жақыпбекпен ішінара келістім әбеу баласын балас деп отырғанын бүркіт қой жақыпбекке қосып орынборға оқуға жіберетін болды жақыпбек баланы көндіріп алып кететін болды бала нағашысының сөзіне көнгенді сияқты бірақ ол бәтесті ала кетеміз дейтін көрінеді бала айнып қалама деп нағашысы сөйтсек сөйтерміз дейтін көрінеді иә хош сасық пен жақыпбек ақылдасы былайша келіссе керек егер бір күт үйінен аттанғаннан кейін бұл үйге соғам десе жақыпбек қарсы болмаймын депті бірақ сол кезде әке шешесі қызды алып қалудың бір күтті оқу жолынан тоқтатпаудың амалын тапсын депті. Ол амалды мәмбет қожаның өзі тапсын деді сасық нағашым кесір баланы арандатып алмасын қызын көндірсінде салмақты соған салсын қандай салмақ бар оған деді әкем бойжеткен бала емес пе сөз көтеретін жап жас балаға мен не айта адам не екеуі де ойланғандай аз уақыт үнсіз отырып қалды мәке деді жұман әлден уақытта әкеме ау мынадай бір амал қолданса қайтер қандай деді әкем деп. құбкеңнің ғой мінезінің қаттылығын осы эмпениядағы дүйім жұрттың бәрі біледі солай деседі ғой жүрт. бұл салмақты соған салсаң қалайша мысалы жақыпбек пен бүркіт осында келеді екен дейік қашан келерін білдіріп тұрайық олар келген күні құбыкең бәтесті үйіне алсын да тұсағандай ұстап отырсын жақыпбек алып кетем деген болсын сен де жіберем деген бол сонда құбыкең пышағын қолын алсын да мен тіріде әкеңд отырсын неістейді оған жаатыұ болад да қод милициямен тартып әкететін бойжеткен қыз емес тапқан ақыл болар осы деді әкем жұманға ендігісін құбекеңмен ақылдасайық деп екеуі түргелді ауылға қарай беттеді ол кеңестер алғаш менің сезімді ауырлатудың орнына тыңдауға қызық сияқтанды бәрінің жиналып қаршадай екі баламен күресуінай сөздерінің ауырлығын олар ұзаңқырай бергенде сездім жақыпбек пен бүркіт біздің үйге анау күні келіп түстеніп кеткен сонда бүркіттің орынборға оқуға кететінін естігенде елеусізде мені де ала кет деп тіл қатып қалғам деген бүркіт сонда балалық байғұс бағымызға алдымызда мынандай бөгет кездесет деген ой келіп пе енді бұзып көрейік мықты болсақ бұл Жоқ қиын оны бұзу өңген емес құбыкеңді көндіру қиын неге оның жаратылысына біткен бір мінез үлкені болсын кішісі болсын әйел жынысты адам атаулының бәрінде, иттің етіндей жек көреді оның үстіне жеңгелер сияқты немесе атақты бәйбішелер сияқты қартаң біреулер болмаса әйел батып кіре алмайды. Алда жалда өзінен жас біреу міреуі кіре қалса шығып жүре береді де ол үйдің арна басқан тамағына да келмей қояды бақайшығына дейін діншілдік ағып тұрған ол мұхаммед пайғамбардың қыз тоғызға жеткен соң балек болады яғни ер жеткен әйел саналады деген шариғатын қатты қолданып жасы тоғыздан асқан қызды да үстіне кіргіздірмейді оның әйелді жек көретінігі сондай өзінен туған жалғыз қыздың өмірінде маңдайынан ескеген я жолатқан кісі емес дейдіон үш жасында біреуге беріп жіберген сол қызына өзі де бармаған үйіне де келтірмеген қызға осылай қарайтын оның өлердей таяқ жегені де бар бұдан 15-20 жылдар бұрын құбекем ара қарағай аталатын жердегі қайынна көшіп барып молдалық құрса керек бір күні іңірде әлдеқайдан салт келе жатқан ол ағаш жиегіндегі сайда жидек теріп жүрген бір топ кішкене қыздарға кездеседі оларды шайтан деп ойлаған құбыкем иманын үйіріп кеп кішкене қыздарды қамшының астына алады таяқ батып бақырып жылаған қыздар құбыкемді таниды да бізді неге ұрасың құбеке деп шуласады япырай мына малғұндардың атымды біліп алуын деп сояды құбекем сол маңайда пішеншілер жатыр екен дейді бақырған балалардың даусын естіп жүгіріп келген олар құбекеңе бұның не деседі осы маңай шайтанға қаптап кетті дейді құбекең көздерің міне деп балаларға қамшы үйіріп тағы да ұмтылады сол да пішеншілер құбкемі шайтан деп аттан аударып алып өлердей сояды балалардың біразы қатты таяқ жеп өлермендік халге жеткен екен дейді соны көрген қайыны басыңның аманда кет бұл өлден деп қобекемді туған ауылына қайтарып жібереді одан кейін ел аралап бала піштіруден басқа кәсіп істемейді оқымаған надан ауыл оны ғұлама көргенмен бертінде байқасам өзге түгілік құранды да дұрыстап оқи алмайтын дін кітаптарының қарасын танығанмен өз қолынан өз атында жазалмайтын жаза алмайтын қараңғы кісі екен сол қалпымен діншілдігі сұмдық ас ішкеннен ұйқыдан жиынға барғаннан басқа уақыттарда жайнамаздың үстінен түспей шоқаңдайды да отырады жайшылықта оң қолынан таспиғы түспейді екі сөзінің бірі алла. ол ешкіммен де сөйлеспей, қайда болса да қабағын қар жауып отырат. Сүде де суық ақ өзінің кескіні қап қара қабағына біткен қастарының өзі көсе адамның сақалында жеркілдейді орағыта біткен қоңқақ мұрны кішігірім саптай, екі шықшытына және егіне шоқтала біткен үш тарам көмірдей қап қара ұзын сақалы таңқита қырған мұртының ұртынан төмен созыла салбыраған ұзын сапары топтала қадалып тұрған сүріктерге ұқсайды үлкен қара көзінің үстіңгі еті топ томпақ боп үнемі ісіп жүреді қара бұлттай жабылған қабағы еш уақытта көтерілмейді адамға сүзетін бұқадай қарайды ұл боп жүрген кішкене шағымда осы құбекеме еркелеп барып қалам деп кет малғын деп ақырғаны бар содан қайтып маңайына жолаған емен әйелі сақпан жұмсақ мінезді адам бірақ ерінен қорқа ма әлде сыйлай ма бетіне қарсы келмейді ырқына көне береді сондықтан ғой мені үйіне тек ері жоқта ғана шақырып кейде қондырып ері барда маңайлатпайды неге екенін кім білсін әкем де ағасының алдында құрдай қалып, айтқанын екі осындай адамның еркіне салса мені оқуға өлсе жібере басым осындай оймен дал болып жүрген шақта жақыпбек пен бүркіт келіп қалды бүркітке мен оңаша жолықты дәкем да, мен жұманың мені оқуға жібермеуге құрып жүрген айлыларын айтып бердім Нағашым күш салмаса басқа күшіміз жоқ деді бүркіт бір біраздан кейін әкем мен жақыпбек оңаша шығып сөйлесті бүркіттен содан кейін сұрасам бейлік ағамда еді депті әкем жақып бекке сөйлесіп көрейін көндіруге тырысайын ол күні біздің үйге қонатын жақып бекті жақын жердегі ауылдың бір байы қонаққа шақырды бүркіт бір те бірге кетті олар жөнеле ұстаған құбекем үйге түтіне кіріп келді де әкеме ақырған дауспен бәтесі оқуға жібермек болдың ба деді сондай сөздің болғаны рас деді әкем қаһарлы түспен қасына жақындаған құбекеме асамен қалар дегендей отырған жерінен әрі қарай ығысыңқырап құбекемнің әкемді ашуы келгенде ұрып тастайтыны болатын әкем оны көтері беретін. Кім ол сөздір шығарған? әлгі жақыпбек әгер баларда оқып жатыр ала кетейін деген соң неге ала кетеді екен ол әке бар күн көретін дәулеті бар жап жас енді айтқан соң деп әкем күмелши беріп еді мәсаған айтқан деп құбекем әкемді асасымен иыққа салып кеп қалды. Жасқанған әкемді тағы да ұрмақ боп асасын көтері бергенде үйде отырған бір шал араша деп қолынан ұстай алды Жібер деді құбекем, шалға бұлқынып жоқ тауын біраға ғой ойлап шығарған. Айтатын, кімнің қызын мінгізіп келе жатыр арбасына қызды айдаладағы біреуге ертіп әлде қайда оқуға жіберу деген не деген сұмдық бой жеткен қыз болса іш, тым болмаса қаршадай баланы қалай жібермекпін қане жіберіп көр мықты болсаң әй қатын деді құп әкем сол мезетте үйге кіріп келген сақпанға апар анау біздің үйге неге неге әкеңнің құны бар неге екенінде апар апар деген соң құп әкем әйелін жарбаңдатып ұра бермейтін ал егер анда бір ұра қалса талдырып тастамай тынбайтын долы мінезді ол ешкімге араша бермейтін арашалаймын деген адамның өзін бас салып сабайтын болған соң өз қатыны өлтіріп тастаса да мейлі деп әйелін айғай ұйғай шығарып сабап жатқанда жан адам бармайтын мына жолы әдейі бізге көз қылып істеп тұр ма әлде рас ма апар деп ақырғаннан кейін айтқанын орындамасам ұрып тастар дегендей сақпан маған ұмтыла беріп мен қашып барып әжеме тығылдым Қарағыз бер балаң деді құбекем әжеме ақырып бара қой, қарағым деді әжем маған сыбырлап әйпесе шетмізден қирата бастайды. сақпан меніәмнің арынан сүреп шықты зәрем ұшып кеткеннен бе немене тұла бойым безгек болған адамдай қалтырап көзімнен жаста та да даусым шықпай қалды қасқырдың қалың қойдан лақты алағашқан қашқан аш қаншығындай қолына тиген сақпан аяқ қолынды жерге тегізбей дегендей дедектете -деді сүйретіп үйіне алды да кетті сақпан ол күні мені қасына алып жатты күндегі дағдысы ма әлде қауіп күткен адамдары мен ұрлап ия тартып әкетер деп қорқудан ба сақпан жатар алдында есікті ішінен қыл мен шанды байлап тастады одан да қапы боларымыз дегенде фонар шам жағып ағаш төсектің бас жағындағы адал бақанға ілінді де төр алдына төселген жайнамаздың үстінде құбекем намаз оқып отырып алды мен әлде неге ерегізіп таңатқанша атқанша көздің шырымын алған жоқпын неге екенін кім білсін сол күні түнде ауылдың иттері де мазасызданып түні бойы шәуілдеп үріп шықты олар өзара таласып қалысты әлде қасқыр кеп таласты анда санда шаң шұң ар сұрс етісіп те қалады иттерден бе қасқырдан ба қотандағы қойлар да бірер рет үркіп ауылдың әкімдері иттерді айғайлап айтақтап дүбілді мына мазасыздыққа ерегізгендей сиырлар мен кейбірі үйге де ыңылдасып кетіп жатты. бұған намазға ұйып отырған құбекем де мазасызданып үйге сүйкенген малдарға хабылай шөк деп дыбыс та беріп қалды бірақ бұндайға далаға жұрттан бұрын жүгіріп шығатын құбыкем есіктің байлауы шешілсе қауып қауіп күткен адамы кіріп келердей отырған орнынан ыңыранып қана қозғалғаны болмаса тырп етпейді таң ата қалай қалғығанымды білмей де қаппын әлдекім оятқанда көзімді ашсам сақпан кісі келеді тұр шырағым деді ол Кім жақып бек неге екенін кім білсін тұла бойым қалтырап кетті орнымнан тәлтіректей тұрған қалпыммен жеңіл киімдерімді үстіме әрең іліп үлгірген шағымда құман ұстаған құбекем кірді маған захарлы көзбен бір қарап қойып дағдылы орнына отырып тұнжыраған түспен төмен қарап таспиығын тарта бастады мен жуынбастан ағаш төсек пен жүктің арасындағы қуысқа шөке түсіп отыра қойдым жақыпбек пен бүркіт кіре берді денемнің қалтырауы күшейе түсті. сондай қалде жақпбек пен құбкемнің не сөздер айтысқанын ұқпай да қалдым жалғыз ғана ұққаным бірдеме деп қалған бүркітке құбекем ақырып қап пышақ жұмсауға қозғала бергенде бүркіттің үйден шыға қашуы содан кейін құбыкемнің жақыпбекке айтқаны ендігі сөзіңді шығын қылма шырағым бала оқуға бармайды да мен жібермеймін ер оң қол сол қолын танығаннан кейін қайда барам десе өз еркі. оған дейін бұл бала қолда болады. оған енді амал ендіжоқдеді де жақыпбек құбекемен қоштасып шығып кетті бүркітпен оның тез аттанғанын естігеннен кейін енді ба сақан аан үйге келсем әкем мен сақтаған отыр екен олардың өзара кеңестері мен барғанша аяқталған болу керек мен бара сақтағанның әкеме айтқаны сөз осы мәмеке егер бұл айтқанды бар ғой маған өкпелеме содан кейін үстіме салықпен сенің де сілеңді қатырам уәде бердік қой енді деп әкем күлген болды бірақ кескінінде қорқыныштың бұлты ойнап тұр сақтаған шығып кетті артынан сол кеңестің ішінде отырған шешемнен білсем екеуінің әңгімесі мен туралы екен сақтаған әкеме ағаң көп, өзің боп құдаң сасық боп айналаңа тор құрып қызыңды оқуға жібермей алып қалдың бірақ онымен арам ойларыңа жете алмайсыңдар сасықпен құдамын деген сөзді бүгіннен бастап қоясың одан саған залал келмеу міндетін өзім алам қызыңды бүгіннен бастап бүркіттің қалыңдығы деп есептейсің жастары жеткен соң, қолыммен қосып, неке өзім алам оған дейінбұл әкем ма шыны ма беріпті. сақтаған сөзінде тұрды ол біздің ауылға ай сй бірекетеді кетеді келген сайын сасықпен біздің үйдің арасында қарым қатынас бар жоғын сұрастырып кетеді бір сәтте әлдеқайдан келе жатып сасық біздің үйге қонып едім күні құбекемнің үйінде болып ем. осы қондырудан әкем пәлеге қап келген сақтаған неге қондырасың деп, жанын ел ішіне тараған сөзге құлақ түрсем менің мәселеме байланыстыма, әлде үкіметтің байларға қолданып жатқан саясатынан ба сақтаған сасықты саықты ап үстеме салық дейтінмен шынында да сілесін қатырыпты не салықтарын төлемегені үшін сасық бір қыстай торғайдың абақтысында жатып көп малы қазынаға алыныпты содан кейін тұралап қалған жайы бар сияқты мен алдағы қыста оқуға барып бесінші классқа түсуге тиіс оған әке шешемнің жібергісі келмеді мені оқуға баруға ялсын дегендей тізеден азақ төмен түсетін көйлегімді әжем күзге қарай ұзарттырып тобығымнан төмен түсіртті бұрын тік етекті көйлек киюші енді ұзарған көйлектің төменгі жағын қос етектетіп жібертті бұрын әйелше формамен тіктірген жеңді жеңсіз қамзолымның үстінде тана жоқ еді енді өңіріне етегіне айнала күміс қадатып әр түрлі тастар тақтыртып бар бойын шып шұбар ала етті құндыз бөркімнің де сайларына күміс қадатып төбесіне шоқпақтай үкі тақтырды кішкене күнімнен ұстарымен қырдыра берген шашым биыл көктемнен еркіне жібергеннен кейін шұбала өсіп көзге қарай ұзын екі бұрым ғып өруге жарап қалған бірақ оны батсайдан ызған баумен ғана өретінмін Көз бола жем бауды тастатты да үзбелері салтыншағы көп ауыр шолпымен өргізді зыр қағып қашқалақтағаныма болмай екі құлағымды да тескізіп қотыры жазыла үлкендігі үзеңгідей дерлік күміс Осынша безендіруге бойы қысқарақ болар дегендей. Аяғыма өкшесі табан шоңқайма етік тіктірді Енді тез өсудің қажеттілігін түсінгендей сұңғақ бойым тез тезсп кеткен сияқтанды. Сөйтіп мен аз уақытта еркек менерк шордан жеткен болдым да қалдым осы түріңмен мектепке барып кластың партасына отырып көр сондықтан әке шешемнің сабаққа жібергісі келмеуіне орай өзімнің де барғым келмеді бірақ бұнымды бүркіттен бір жасырып келер жаз оған хат жазғанымда мен де оқып жүрмін дедім. ондағы ойым бүркітті кім құрыді дегенді де айтады ғой олбойжеткенше киінгеннен кейін мен де жұрттың көзіне түсе бастадым ауыл әдетінде қызға сөз айту деген болады екен ғой ондайда қыз бен жігіттің арасына жеңгелері жүгіріп егер жағыстыра молығып қалады екен менің қалиса қыз боп көзге түскен күнімнен бастап қайн сіңіңменәрім ақйатын көрінеді қалисаның қызыға сол сөздердің біреуін де менен жасырмайды сонда айтары алам десем бермейтіні жоқ жігіттердің өйпей қайтсын бақырлар аққудың көгілдірі сияқты болып өсіп келе жатқан саған қолы жетуден артық не бар оларға егер жазғырғым келсе басыңды айналдырып алумаған түктемес. түкті мез. болмаймын деп кергіген талай қыздар мойынның астына түскенін аңғармай да қалатын сілтеген құрығымның түспегені жоқ бірақ саған ол айламды байым. мүркітке сары балдай сақтап қолыңа періште күйінде тапсырам деген уәдем бар сол уәдеме жетем оған дейін сөз айтқан жігіттерді қылжақ қып қалталарындағы тиын қағатырам расында да сөйтіп біраз жігітті ыза қыла ма әлде жігіт дегендердің кейбірі аузымен ора орған мақтаншақ келе ме немене біреулер ел ішіне бәтеспен солай болдым деген сөзді де таратып жүретін көрінеді ондай сөздердің кейбірі үй ішінің құлағына да шалынатын сияқты кейде не әжем не шешем бұл не сөз өзі деп қалисадан сұраса қалиса балшылдай берсін тек аманшылық боп бүркіт келсе ақ қарасын бірақ көресіңдер егер сонда қара болып шықса еркежанның ғана емес менің де бетіме түкіріңдер дейтін көрінеді 1925 жылдың жазында бүркіт орынбордан елге келеді деген хабар естілгеннен кейін мені алып қашқысы келгендей әжем алыстағы төркініне баруға жиналып әкем мені ала кетпек болды бүркітті мен бармау жайын қалисаға ақылдасып едім бар деді ол. Еркекке бұлдана білмесең қадірің кетеді арзанның жілігі татымайды дегенді аталарың босқа айтпаған сүйген адамыңа болса да арзан берілмеу керек діңкесін құртып барып қосылу керек сонда ғана бұлды боласың зарға түсі сүйе түседі егер сені сүюі рас болса құмары күшейе түссін тек көңірін ғана аулайтын тілде қааз таса дамінезі қатты еді ме Өк, өк қиса да өлімге қимайды оның аты деген алмайды деген мейлі тарта берсін шын сүйсе оралып келмей қоймайды. қарисаның сөзіне балды да балсыз да болмаған қалпыммен әкем мен әжеме еріп кете бардым оның сөзі растығына алдағы қыста ғана көзім жетті бүркіт елге келе жатыр дейді деген хабар естілгенде айтпадым ба деп қалиса маған оңаша жолығып сүйінші сұрап сүйгені рас болса оралады демедім бе ол өзге үшін емес сен үшін келе жатыр саған айтарым құмартып келді екен деп ақтарыла салма әлі де бойыңды ірке тұр арта түссін балуан шолақ деген кісі сен сияқты бір қызға қашық болса керек сонда мен сияқты жеңгесінің ақылымен бе әлде құдай өз зердесіне құйды ма қыз әне кел міне кел берсе керек соған шығарған өлеңінде балуан әуелі бір барғанда қыста дедің сөзімді менің бекем ұста дедің тағы да бір барғанда көктем дедің бұртаңдап бұл сөзіңе өкпеледім онан соң бір барғанда жазда дедің уағыда сөзім саған аз ба дедің тағы да бір барғанда күзде дедің бұл жолы күдеріңді үзбе дедің дейді сен де бүркітті бір осылай бірз сүйретіңкіре шыдаса шыдасын шыдамаса барсын оған мен шыдаймын ол да шыдамайды бүркіт қысты әдейі келе жатқанмен жазға деп уәде ар жағын өзім жуып шаям ол сапарында солай аман аттанған бүркіт жас кәкеннің тойына келгенде қалисаның мені оған жолықтыру ғажап болды Той күні ел Күні ел бойы бойысапырлсып ойнаған топ түні бойда Осындай қыбырлаған қалың жиынның арасынан ұрланып көр. оның үстіне бүркіттің барын көрген қайда қоясың. Олардың қалай алдайсың. аңдуыардықайда сызданған маған жата бер төсегіңе деді іңір арасында қалиса құдай бойыма берген ебін алып кетпесе ауыл жатқан шақта үйіңнен ұрлап алып шығам Қалай? Оны уақытында әке шешең ерте неге жатасың десе басым ауырды дей сал сол сылтаумен төсегіме ерте жатып қалғанмен іңірден бастап біздің үйде дамыл болған жоқ қазақ ғұрпында ол күні түнді қалыңдықты яғни біздің кәкенді жеңгелері күйеуіні оңаша жолықтыру керек те күнәсіздігін көрсетіп күйеуден кемпір өлді ит бақанаттар, бақан аттар есік ашар қол ұстатар шаш сипатар көрпе қимылдатар сияқты кәделерін алуға тиісті бұның бары дұрыс егер апам байғыз күнәсіз болса жеңілтек мінезді сорлының әлде қашан ашылып шашылып қалғанын білетін мен беріп кетсе қайтеміз деп қорқам. оны айтсам, ис салмас жаман күйіне осы қалпыда татып жатыр деп күледі қояды неге кім білсін қазақ ұрупында күйеуіне апаратын қалыңдықты да жеңгелері үйінен түнде орлап әкетуге тиісті оны туыстары білсе де білмеген боп жата беруге тиісті үйінде осындай құпия іс боларын білетін әкем ыңғайсыздық жасамайын дегендей кешке қайда кетіп қалды өзге жанымыз үйде болдық та түнде өзге үйлерден ертерек жатып, шамымызды сөндірдік қалиса мен менің іңірдегі сыбырымды естіп қалғандай соңғы жылдарда бөлек жатып жүретін әжем бүгін мені қасынап ірге жағына бір көрпенің астына жатқызды біреу іргеден қол жүгіртер дегендей кереге жағыма сейілді салды сонымен мен енді мықты қақпанға түстім қалисаның бұған қандай ептілік жұмсарын кім білсін деп жаттым мен әжем ол күні есікті де байлатып тастар қайтер еді егер түнде жеңгелері кәкенді ұрлап шығатын болмаса Қаймығатын әкемнің үйде жоғынан ба әлде қалыңдықты алып кетудің қажеттілігінен бе шам сөнгеннен кейін көп кешікпей әлдене әйелдер үйге сыбырласып кірді де төсегі төрге салынған кәкенді ұрлап ап жөнелді есік ашылған шақта байқасам іңірде алабұлттау аспаннан сығалаған айдың сәулесі әлі де жап жарық Қакендер кетте, әжем шешеме жапаш есікті байлап деді не жау тиер дейсің деп шешем орнынан қозғалған жоқ Байғыс бүгін менің бүркітке кездесуге бел байлағанды сезіп жатыр сезбе екен сезбей жатыр ма ұйқы мен тамақ дұшпан демей ме қазақ екеуі де қажетті уақытында шыдата соңғы бір күндері тойға әзірленген үйде мазам кетіп шалай құлау болып жүрген мен қалисаның қашан және қалай келуін тосып жатқанда қалғып кетіппін әлдене аяқ жағымда жібір ете қалуынан оянып кеткенде дыбыстама дегендей әлдегімнің салқын алақаны, көрпе ішіндегі ып ыстық қаттырақ қысып қойды қалиса болар деп төсектен басынды көтере бергенде жүр дегендей қолымнан тартты әжемнің дыбысына құлақ тіксем қорылдап ұйықтап жатыр сейілдің де мұрны пысылдайды төсегімнен буыным тәлтіректей түрекелген мені аяқ жақтағы адам қолына балаша көтеріп алды тышқан ұстаған мысықта еппен ешбір сыбдырсыз үйден алып шықты қалиса іңірде жұқа түскен шықтың қалыңдауы ма әлде тұман түскен бе дала бозамықтана бұлыңғырланып тұр екен мені жерге түсірген қалиса бұл арадан біреу көріп қалар дегендей қолымнан жетектей жөнелді қалың сүңгіген екеуміздің көзімізден аздан кейін қараңдаған малдар да үйлер де ғайып болды Бірақ жер жетектеп барғаннан кейін аздап демалайық деді қалиса көтеріңкі дауыспен әлденеге отыра беріпай жер тобылғысайдыңкемері қалисағнмаған өлең бар еді ғой еркежан деді қалиса баянауыл басынан бұлт байланн шығып бара ма көз байлансын екі жастың тілеуін беріп алла айдың жүзін бұлт басып қараулансын деген бар дедім мен тоңазудан ба денем қалтыраңқырап енді қорқатын ештеңе жоқ деді қалиса қалтырауымды көріп шапанын иығыма жаба бауырына қыса түсіп апатай ай дедім мен осы жақсылығыңды да ұмытар ма мен ол ер көзінде, мен саған деген жақсылықты бүркітпен екеуің үшін ғана емес өзім үшін жасап жүрген адаммын неге дейсің ғой мен үндемедім Расында айтқанда мен өзім жар сүйіп көрген жан емеспін өзім ешкімді сүймеген соң әке шешенің мал берген жеріне кете барған соң ешкімнің де сүйістік деген сөзіне сенбеуші едім шын сүйіскенді көру арманым еді сол арманыма енді жеткен сияқтымын еркежан бүркіт екеуің маған шын сүйіскен адам сияқтысыңдар оған сенуге болады дедім мен еркежан деді қалиса бір сөз айтсам көңіліңе ауыр алмаймысың алмаймын не сөз болса да ма не сөз болса да әкел қолыңды екеуміз қол алыстық ұлым үйде ұлығы түзде қызым үйде қылығы түзде деген мақал бар шырағым менің байқауымда сен сүттен ақ судан таза періште сияқтысың бүркітке осындай болсаң ғана жолық әйтпесе өзіңді де мені де бүркітті деп өлтіресің Апашанай, не деп қарғанайын дедім мен жылап жіберіп тек бүркіттің ризалығымен қандай әз әзіл екен бүркіт пен менің қалтқысыз сенісуімізге қалисаның қуануында шек болған жоқ менің оқуға баруды сылтау қып бүркітпен осы жазда еріп кетуімді де ол қатты ұнатты енді қарайлайтын ештеңе жоқ деді ол ұялатын да ештеңе жоқ әке шешесінің ошағына тас болған қызды көргенде естігенде мен жат жұртыққа жаралған баласың кемелді жасыңа да келіп қалдың не бар ұялатын оқуды сылтау қылғаның да дұрыс Бұлайша бірге кетем десең амалсыз көнген әке шешең қалыңсыз қыз болса да кәдесіз күйеу жоқ деп той жасап жөнелтем деп арың жырың қылар еді оның да уақасы болмас еді егер бүркіттің әкесінің бұл игілікке құлқы шауып тұрса ол да сексеуіл сияқты қисайған жағынан икемге келмей сіресіп жатқан бірдеме. Той жасауға ол өлсе де көнбейді бұндағылар тойсыз бермейміз дейді сөйтіп бүркіттің де сенің де басыңды қатырып әуре сарсаң етеді не ақыларың бар ондай азаптың ноқтасына бастарыңды сұғатын көп сөз боқ сө деп аталарың тоқсан ауыз сөздің тобықтай түйіні бар депті оқуға барамын дедің бітті әке шешең көлденең тұрып көрер өздерінің күші жетпесе тағы да құбекеңді салып байқа кішкене шағың емес енді көн болған. елден оқуға кетіп жатқан қыз жалғыз сен емессің екінің бірі кетіп жатқан уақыт енді саған құбекең де басқа да бөгет бола алмайды қалиса де осыған келістік мен әке шешеме елеусіз түрде жинала бастадым сол бір күндері бүркіттің біздің ауылға мініп келген атының күзеліп қалу хабары дүңк ете түсті бұған зәрем кетіп қалисаға барсам естіп отыр екен бірақ оның қабағында қатуланы жоқ мен осылай да осылай деп үрейлі дауыспен жылдамдата дәттеткеннен кейін абыржыма деді қалиса үйіңнен тезірек аттануға жақсы болды бұл қалай ашынған тілді болады дегендей бүркіт енді аянбайды құдай білет ол үйіне кеткен жоқ болыстық кеңсеге кетті болысымыз еркін мен көңілі жақын ғой бүркіттің ол еркінге шынын айтады да милиция алып кеп сені алады да жөнеледі енді тартынба бет ашылғаннан кейін ауылда қалуының сәні жоқ менің де осыған бел байлағаныма көзі жеткеннен кейін қалиса құшақтап бетімнен сүйді де бекіндік қой осыған деді бүркіт әрі салса бүрсі әйтпесе ертең келіп қалар ол келгенде менің үйде болмауым жөн неге қазақшылықты білесің сен кететін болсаң үйіңде жылау сықтау көбейеді әрі намысқа шапқан әрі сені қимаған әке шешең тқ ау деген амалдың бәрін қолданып бағады екеуміздің жандай дос сырлас екенімізді олар жақсы біледі сондықтан өзге амалдары таусылғанда саған мені жұмсауы мүмкін ауылда қалатын адам болғандықтан мен олардың тілін алмай тұра алмаймын бұның арты өзімді де сені де қинауға соғады неміз бар олай қиналатын сен қайда барасың сонда дедім бұл сөзі де көкейіме қона кеткен қалисаға ертемен ұзатынмде де қалам. ертеңіне оянсам шаңырақтың күлдіреуішнен сығалаған күнтүскетамсып лғанкйқғн к ңүрген жүрген басымда жазылып қапты бойым да мейлінше сергіп қапты үйде жанадам жоқ керіліп созылып дегендей төсекте құрысқан бойымды жатқан қалпымда аз уақыт жазып ап басымды жаңа ғана көтере бергенде үйге інім сейіл келді. келдіоны мен жанымдай жақсы көрем Ханымның берілгенінен бе жынысы басқа болғанмен кескін кейпінің аумай маған тартуынан ба әлде біздің үйдегі еркек кіндікті бала жалғыз осы болғандықтан ба жасы биыл сегізге толып алдағы күзде мектепке барғалы жүргенмен тұқымымызға тартып бойы да серейіп қалғанмен маған сейіл әлі күнге дейін бесіктегі баладай көрінетін сондықтан мен оны үйде көрейін далада көрейін кездескен жерде құшақтай ап бауырыма басып құшырлана сүйетінмін ол да мені жанындай жақсы көріп өзге тентек мінезінің бірін көрсетпейтін күндізгі үйірлігі былай тұрсын түндердің де көбінде менің қасыма жататын меі ол тілі шыққан күннен бастап бота дейтін бүркіт те содан үйреніп ботаның алдына ақ деген сөзді қосып деп кеткен маған сейілдің ботасы мен бүркіттің ботасынан жылы сөз дүниеде жоқ дүеде жақсы көретінім бүркітке аянды соңғы рет жолығып оқуға бірге кету жайын кеңескен шағымызда мен деген бүркітке жалғыз ғана қимайтыным сейілжан ол жылап жабысса айрылып кетуім қиын айырылып сен өлімге барамысың деген бүркіт келіп бақыт сапарына аттанбаймысың олай солқылдауды қой сен биыл мектепке баратын жылы әзір сонда оқи тұрсын екеуміз оқуымызды бітіріп алайық сонан кейін сейілді қолға алып оқытамыз ол да дұрыс екен көзіме жасап ап жылға болса да айырыларым есіме түссе ішім уылжып оңашада жылап алатынмын кісі өзінше көрсініп алатынмын өткен түнде де есіме осы түсіп жастығымды біраз жылап алғам сол сейіл есіктен кіре бергенде күнім дедім оған ау деді ол тоқырайғап келші деп құшағымды жайдым дағдылы қалпымен жүгіріп кеп құшағыма енген оның қолында әлдене қағаз жүр бауырыма басып сүйгеннен кейін қағазына қарасам ішінде томпайған бірдемесі бар үлкендеу конверт адресіне баланың қолындағы конверті алып почта тасушы конверт ашсам ішінде қатырмамен тысталған қалыңша кінешке жүр кінешкенің сыртына қарасам бүркіттің альбомы деп жазылған альбом деген сөзді естігенім де бар оның не екенінен де хабардармын кінешкенің ішіндегі қатырма қағаздарды саусағымен сыдырта қарап қалғанымда ішіне жапсырылған бірнеше фотокарточка елестей кетті неткен картышкелер екен деген оймен мен енді басынан нақтарып қарай бастадым әр беттегі карточканың астына фото 1, 2, 3, 4 деген сияқты цифрлар қойылған ол уақытта ашуланы қарап лақтырып тастаған альбомның фотоларын енді ретмен санап көрейік фото 1 жеңсіз омырауы ашық етегі әрі тар әрі шолақ жазғы жұқа көйлекті шаштары дударланған бірі орыс бірі қазақ екі қыздық қолтықтап бүркіт және бір орыс жігіті келе жатыр төртеуінің де езулері құлақтарында фото екі жемісті қалың бақшаның ішінде тығылымбақ ойнағандай бүркіт пен орыс қызы бір ағаштың түбінде жасырынып отыр оларды аңдыған адамдай қазақ қызы екінші ағаштың түбінде жапырақ арасынан сығалап тұр фото үш әлдене судың жағасы тегі шомылуға әзірленген болу керек жағада өскен бұтақты ағаштардың бір саясында қыздар екінші саясында жігіттер шешініп жатыр қыздардың ішінде манағы орыс қызы мен қазақ қызы жігіттердің ішінде бүркіт пен манағы орыс жігіті фото төрт труси ғана кейген әлгі жігіттер мен шомылу костюмын ғана кейген әлгі қыздар араласа су жағасында тұр бүркіт орыс қызы бір біріне ыржиысып қарайды ал қазақ қызы тегі бүркітті орыс қызынан қызғана мекен қалай, ана да жерден бұртия қарайды фото 5. су үшінен бастарғына қылтып бір топ жастар қызы да жігіті де бар жарысып келеді солардың ішінде бір біріне күлісе қараған орыс қызы мен бүркіт қатар келеді фото 6. судың жағасы құмның үсті болу керек әлгі шомылған киімдермен манағы қыз бозбалалар біреулері ет шылқасынан біреулері шалқасынан біреулері қырынан енді біреулері біреулеріне сүйеніп дегенде аралас қоралас жатыр Алда, өтай. Манағы орыс қызы қырынан жатып бірне бірі қарсы қараған бір күтпен манағы орыс жігіттің ортасында болса болсада әзірмін дегендей күлген кеспімен шалқасынан жатыр фото жеті тегі бірталай жігіт және бірталай қыз әлдене үйде қонақта отырған болу керек кең бөлме ортада стол оның үстінде ыдыстар мен тамақтар бүтөлкелер столды айналап отырған қыздар мен жігіттердің ішінде ерекше сәнденген манағы орыс қыз отыр бір жағында манағы орыс жігіті бір жағында бүркіт ол екеуі осы қызға талас екен қалай екен қарай қалысыпты қыздың көңілі тегі бүркіт жақта ма қалай күлімсірген беті соған қарай бәлкім бұрылыңқыраған фото 8. неге кенің кім білсін орыс қызы мен орыс жігіті сүйісіп жатыр бүркіт оған ыза болғандай қастарында түрігіп қарап тұр фото 9. екі қабат боп, іші шермеге манағы орыс қызы Фото 10. маңдайшасында арапша, босану үйі деген орысша родильный дом деген айқын жазуы бар есік алдына ағаш және гүлдер өскен ұзынша көркем бір қабат үй фото 11 сол үйдің есігінің алдында ақ жөргекке ораған кішкене баланы көтеріп бүркіт оның қасында іші жіңішкерген манағы орыс әйелі оның қасында мұртын өсірген манағы жігіт тұр фото он екі тегі қырқынан жаңа ғана шыққан болу керек шашы бұп бұйра кескіні қазаққа тартқан бала стол үстіне төсеген аппақ шүберекке ақпен тұсталған кішкене жастықты кеудесіне басып басын көтере ет жатқан қалпында қатпарланған семіз денесімен жалаңаш сүгіртке түсіпті ар жағында басын ғана көрсетіп мұртты орыс жігіт отыр бүркіт баланы алдандырып өзіне тартқандай бас жағында түрегеп Фото 13. мойны бекіп пісіп қалған үстінде тілдей ғана ит көйлегі бар батыр бесіктей семіз ұлды үстінде ғана бар бүркіт Кескінне құмарлана қараған түрімен қолына көтеріп тұр осы фотолардың аяғына өте шебер қолмен бүркіттің қазіргі бақытты өмірі осындай деп жазылған жұртым ау айтыңдаршы өздерің көңілді аударатын карточкалер ме бұлар жоқ па басынан аяғына дейін қарап шыққанда бұл картішкелер жүйелі әңгіменің жеке бөлшектері сияқты емес пе бәрін алғанда тұтас бір оқиға және өте ашық түсінікті оқиға емес пе бұндай оқиғаға бір күтті шын сүйетін адам қалайша салқынған мен қарайылар. тесілі қанмен қарай алар тараған қатын өсектерді түсіп кетті. мен ол өсектердің де кейбір негізділерін нөмірлей санап көрейін. Өсек бір. көрйінсақыпжан деген жігіт метропке деген қалаға барып метрей деген тамырдың үйіне қонып отырса сол үйге кешке орысша киінген бір қазақ жігіті келіп қонуға ұлұқсат сұрайды аты жоның кім десе Әбдеудің баласы бүркіт деген жігітпін оқудан келемін дейді жігіт қонуға ұлықсат алып нәрсесін сол үйге кіргізеді де қарным ашты деп тамақ сұрайды шошқа етін жемесең басқа аш жоқ дейді метрий ойнап шошқа болса қайтеді құдай бір дін ғана басқа реті келсе кәпір де болып жүре береміз шошқа болса да әкел деп бүркіт үстелдің басында жалақтап отырып алады метрей әлгі сөзді ести салақ қатынына әкел деген екен шошқаның сүбесін табаққа салып алып керед. төрт елі боп туырлып тұрған майдан бір бүркіт жиренбей қолына ұстай бергенде сақыпжан тұрып жарықтығым мұсылман емеспісің мен ойнап айтады екен десем ойна қылғаның, өзің орынды жердің баласы екенсің мынауың яттығын екен. екен бүркіт оған жауап бермей Орысқа қазақ деп нанға қосып майды соғып алыпты артынан кекіріп отырып жарықтықтың қабырғасы шийде екен деп күледі Өсе екі әуелбек дейтін жігіт бүркіт оқып жүрген қалаға барып әдейі амандасқалы кірсе ол орыстың саршаш қызымен төсекте тасып жатыр дейді ортадағы үстелдің үсті толған арақ және шошқаның шұжығы дейді қыз да бір те бырылдап ұйықтап жатыр дейді әуелбектің көзі бүркіттің мойнына түсіп кетсе, байлап алған күреші бар екен дейді. әуелбек жағасын ұстап далаға шығып сол үйдің қатынын сұраса, ноғай қатын шүлдірлеп орыстың алды, кеші шіркеуге бойынан иманын қашырғаны болса керек елге сәлем айт әкесі алып кетсін депті, дейді. өсек орыстың сол қызын алыпты дейді одан қазір бала туыпты дейді қатын баласымен еліне келе жатқанда әбеу алдынан қысы жіберіп, кейін қайтартыпты, дейді. кісі төрт. Бірдеме деген елге төре болып барып бір байдың жалғыз қызын алып қашып қалаға апарыпты шошқа етінше аақ іштесе қыз көнбепті Айтқанды істемедің деп күнде көгала қойдай сабап екі үш айдан кейін киім кешегін тонап алып тұлымын кесіп қайыршы сықылдандырып біреудің арбасына салып еліне қайтарыпты дейді. өсек бес. бәтеске орыс қатынымда айтқам жоқ алып болғаннан кейін тоқалдыққа көнеді ғой Көн бүгінді қайда барады деп біреуге айтып отырғаны осы елдің ертеде ұзатқан қызы естіп қалып елге хабар айтыпты дейді. Өсек 6 құс келгенде еліретін ауруға ұшырапты сол аурудың аяғы қояншыққа айналыпты деген бір жігіт бүркітке бір деп пәтеріне барса екен қояншық ұстағанда қасындағы кісіні тарпа бас салып шайнап тастайтын әдеті бар деседі қазір шыжыңға айналыпты бір жақтан келе жатып алдайбай деген кісінің үйіне қонған екен түнде төсегінен есебі жүріп ұялғаннан таң біліне аттанып кетіпті өсек жеті қалада қызға таласып бір жігітті пышақпен жарып өлтірген екен адам қаны жіберсін бе ауруға шалдығы соның салдар болса керек әкесі алагөз деген бақсыны алдырып қаратқан екен ол сумғара деген жын жабысқан екен сүйегімен бірге кетеді депті бүркітпен анау күні күндері жолыққанда мен оған бұл өсектердің біреуін де айтпағам несіне айтам? ең алдымен иланатын өсектер сияқты емес ондай халге түсті деуге бүркітті қимаймын екіншіден бүркітті сынап байқасам есі дұп тұрыс, қазір бұрынғыдан да байсалданып ақылды парасатты білімді бопты үшіншіден ол өсектерді айту бүркіттің көңіліне жарықшақ түсіруі мүмкін ғой оның кімге пайдасы бар төртіншіден өсектердің шет жағасын жандай досым көретін қалеса айтып байқасам оттай берсін деп ол күліп дұшпандардың өсегі бол аманшылық болса бүркіт ертең келеді ғой бұл сөздердің жалған екеніне көзің сонда жетеді мына құлағымнан кіріп ана құлағымнан алдақашан шығып кеткен бұл өсектер альбомды көргеннен кейін екі құлағымнан да қайтадан сарылдай құйылып бар бойымды тасқыны билетте кетті сол тастың көзімнен жас боп саулап бетімді баса қалай еңіреп жібергенімді де білмей ғаппын. Онымнан қорқып кеткен сейіл құшақтай алды. мен де оны құшақтайып, ағыл кеп көріс осындай хлде қаншалық отырарымызды құдайым білер еді егер құлағыма қайназардың ыңғайсыздау шапқын келе жатыр деген сөзі сап ете қалмаса басмдыжұлып оған жалт қараппын рас айтам деді қайназар бір паратты екі екі салтатты өте қатты келеді бүркіт болар ма деген ой сап ете қалды басыма оған кектеніп үлгергем ғой деймін суық суға малып алған қызу темірдей лезде қатая қалдым осы езде әжем үйге кіре беріп жыламсырады да қарағым ай тұршы тезірек қатты шапқын келе жатыр келе жатыр деймісің олар қағынып тұрған заман емес пе ала келе жатқан пәлелері болмаса жарар еді өзге пәлесі болса көріп алар ек саған келе жатпаса не қылсын ондай болған күнді, анау сорлы әкеңмен мен бейшараны тірідей өлтіріп кете көрме қалқам кімге барам десең де қолымыздан берейік балалық қып еріп кете барып бізді досқа күлкі дұшпанға таба қыла көрме күнім Әсіресе әкеңді сенен басқа кімі бар оның? Жылама, әже дедім жеңіл киімдерімді үстіме тез артасап. Мен еш арта да бармаймын. Садаған кетейін деп әжем жылап жіберді сол кезде үрейлі кескінмен үйге кіре берген әкеме қорықпа бешара деді әжем ешқайда бармаймын деді бопаз өзің біл балам деді әкем жыламсырап өлтіретін өлтіретінде тірілтетін жерің осы сыртта салдырлаған тарантас пен дүсірлеген ат аяғының дыбысы сап бола қалды Үйге бір күт, еркін және болыстық милицияның начальнигі найзабек самарқанов кіріп келді ашудың ой буып тастауы болу керек келгендердің әкеммен немесе менімен сөйлескені есімде жоқ менің есімде қалғаны сендер кеткенше бұл үйге кірмеймін деп шығып жүре беруім сол бетіммен құбакемнің үйіне қалай кіріп кеткенімді өзім де аңғармай қаппын ол үйде сақпан Құбакем және жұман отыр екен бүркіттің кіммен кеп біздің үйге түскенін жұман хабарлаған болу керек ойпырым ай қарағым келді Бі, деді сақпан жылап жіберіп өзімізде әулие атамның аруағын сілкіндіріп қалай кете қояр екен деп ед сілкіндірмесең аруақ та риза біз де риза құбекем де риза болғанын білдіргісі келгендей хо тоба жасаған деп сақалын сипап қойды жұман сен бар сол жаққа деді ол біздің де үйге кіреміз деп әуре болмасын менің өлігімді аттамай бұл үйдің босағасынан аттай алмайды шығып кеткен жұман біраздан кейін қайтып келді кетті деп келді ол қиядағы сыбдырды еститін құлағым ашудан керең боп қалса керек Кеткендердің, аттарының дүбірінде аттарның сылдырын да сезген жоқпын Аздан кейін ал кйлеп айғыл тегіл сол мен төсегіме бүктетіліп жаттым да қалдым менің бұл хлімді көлденең кісілерге көрсеткісі келмегендей әлдекім тұрған шымылдықты түсіріп жібердібінкйі шаршағандай боп жасымды тыйдым да ойға кеттім ойым бүркітпен арамыздағы қарым қатынас қана ол қарым қатынастың барлық егжей тегжейі шұбалған көштей көз алдынан ағыл тегіл өтіп жатыр өтіп жатыр не деген қызғылықты, сәнді көш бір кезде сол көшім бір тұйыққа кеп тірелген сияқтанды өте тар тұйық болып көрінді ол маған тұйықтың жан жағы түпсіз терең жар. қимылдасаң құлап кететінсің кейін қайтарлық орам жоқ не істеу керек бұдан былайғы өмірдің керегі жоғына мен іштей бекіндім онда не істеу керек бұл араның құлап өлетін жары жоқ тұншығы бөлетін суы жоқ іші бөлетін уы жоқ асылы бөлетін ағашы жоқ тек қана бары бауыздалып бөлетін пышақ немесе асыла қоятын шаңырақ маған қолайлысы соңғысы көрінді оған жағдай да бар әкем мен шешемнің отау болып шыққан үйі көбінесе бос тұрады егер әкем жолаушылап кетсе ол үйге ешкім де қонбай есігін сыртынан байлап қана қояды бүркіттен қалып қойған менің ауыр халіме жаны ашыды екен болмаса басқа бір себебі болды ма екен әкемнің салбыраған қабағы жазылмай жүрді де ертеңіне атқа мініп әлдеқайда кете барды енді құдайым бергендей боп күндіз отауға кірсем кеше жел болғанда қазыққа байлаған желбауы тұзақталып қашан асылам десең де даяр тұр екен бұл үйде үстіне шығып тұзаққа бойын жететін тәкшіл үстелде тұр тұзақты мойынна кегеннен кейін теуіп жіберсең болғаны асыласыңда қаласың бірақ бұны күндіз көз барда сөгі болмайды ал кешке не шешем не қайназар бұнда жатам десе қайпін бұғанда да дене тұра түнді көттім, ол маған сәтті түн болды Шешемде қайназар да үлкен үйге қонып отаудың есігі сыртынан ғана байланды оған қуанғанымды көрсең ертерек жатқан үйдің іші лезде ұйықтап та пысылдаған я қорылдаған дыбыстарынан сезіліп тұр мен төсегімді ояу мұрны үлкен қайназар қорылдағанда танауына бүкіл дүниені тартып ап жұтып жіберердей болады іңірде көтерілген жел түнде қатайып ап үйдің киіздерін Оны асынсаң мынауым бар дегендей біраздан кейін жаңбыр жауып даланың шуын үдетіп жіберді бұның бары өлімге бел буған маған тғ Демі сияқтанды бір кезде төсектен басымды көтеріп ап аз уақыт отырдым үйдің жандары қор қор пыс пыс қасыма жатқан сейіл де шырт ұйқыда төсектен түстім сезген адам жоқ сияқты сейілді маңдайынан иіскегім кеп кетіп жүйем босарда мақсатыма жетуге бөгет жасар деген оймен қатая қалдым үйдегі көрдей қараңғылықтан ба буындарымның босауынан ба шелек ләген құман сияқты әлденелерге сүрініп салдыратып талдым. бірақ онымды да сезген жан жоқ сияқты жалаңбас аяқ көйлекшең ғана қалпымен тысқа шықсам жаңбыр да нөсерлей төпеп тұр аяғым басқан жер шылпылдаған саз өлімге асығуым ба салқын жермен жаңбырдан тоңуым ба отауға қарай жүгіре жөнелдім есіктің жібі шие боп байланған екен және суға малшынып шиыршық атқан қыларқан арқан тіпті қатайып байлауын шешкізбейді оны шешем деп бірер тырнағымның көбесіде сөгілгендей боп саусақтарының басы удай ашыды шиеленісіп қалған байлауға қолым батпайтынын көргеннен кейін тісіммен шешпек боп түйінге аузымды баса бергенімде ту сыртымнан өй оның не деген дауыс құлағыма сап ете қалды Аршып түсіп артма жалт қарасам қараңдаған біреу ұмтылып келе жатыр бар денемді қорқыныш белеп алған адам қаша жөнелуге ыңғайлана бергенде еркежан деген естілді қалисаның. Оны бас салып, бауына қалай тыылғанымды аңғармай да қаппын Күнімау ау не істегелі деді ол Тоңудан ба қорқудан ба қалшылдап ұшып кете жаздаған мені желбеге киген желеңінің ішіне орап денемді жылы бауырына қысып жылаудан басқаға шамам жоғын түсінген ол қолына балаша көтеріп алды үйіне кеп есігін сыбдырсыз ашып қараңғы үйде ағаш төсегін жазбай еш нәрсеге соқтықпай тауып үстіне жатқызды қоп құрғақ жып жылы әлденені айқара жапты содан кейін төс жағымды баурына ала қасыма құшақтай отырған қайда деппін ол жолда балалармен қайында қалды сен қашан келдің түйемен жаңа ғана түскенім сол жолаушылап шығар алдында ыңғайсыз көзім тартып жаманат бірдеңе боларын жорамалдаған едім одан апамның үйіне барып қонған күннің ертеңінде аңғайсыз түс көрдім екеуміз тасқұдыққа суға барған екенбіз деймін сен құдық аузынан үңіле бергенде ішіне кім періп түсіп кеткен екенсің деймін мен таласып шелекті тастасам сен одан ұстайсың да су бетіне басыңды шығарасың ал мен сені тартып ала алмай мықшыңдаймын да, салам. өз аусынан өзім шошып оянсам тіпті қаттай ғайласам керек үйде ұйқтағандардың бәрі үрпісіп түрегепті. содан кейін апама сенің мән жайыңды айттым да сол бейшара аман болса егет деп тойына да қарамай қайтып кеттім Әбіргі жобамыз қайтарда менің төркініме соға келу апама да солай дегеніммен былай шыға кіші ағаңа жүрегі құрғырым өрепік барады еркежан тегін болмау керек қайның жолдан бұрыстау екен үйге тура қайтсақ қайтеді деп едім ол кеше хабарлап қойдық қой күтініп отырған жандарға соқпауымыз ұят емес қайда деймін деді ол биыл баяғыдан ұстаған безгегінің қайталап жүргені тіпті қатты ұстайды апасының үйіне де тоқтай алмаған себебі сол хабарласып қойған соң маған барып дей сал дедім. Қалисаның ұзағырақ айтқан кеңесіне көңілім бөлінді ме жамылтқыдан жылындым ба денемнің қалшылдауы басылып жүрегім орнына түскендей боп аздап жадырай бастадым онымды сезгендей ал не болды шырағым деген қалисаға ол жолаушылағаннан кейін басыма түскен халді айтып бердім сөзімді үн түнсіз тыңдаған қалиса, бұның бәрі әлдене зәілдің әз әдейі ұйымдастырған ісі екен деді. Солай ақ болсын дейік сонда да бүркіттің бұлтар алмайтын ісі ғой бұл әй болмас одан әрі сөйлесуге әлдегім есіктен сыбдырлап кіре берді біз тым бола қалдық қалиса ай қалиса деді кірген адам қалтырай шыққан даусынан тани кеттім шешем қалиса сұмдық болды қалиса деді шешем жылап жіберіп дыбыс бермей жата тұр дегендей қалиса мені төсімнен қолмен ақырын басып қойыты не сұмдық деді шешеме бәтеш жоқ қойшы деді қалиса қорқып қалған болып үндеме дегендей мені кеудемнен қысып рас деді шешем мұнда жоқ па жоқ рас па деді шешем даусы қалтырай түсіп ондай ойын бола ма енді қайтейін құдай ай деп шешем жылап жіберді ақырын деді қалиса не деп отырсың қалиса деді шешем жасқа булығып ақырын даустайтын іс пе бұл бетімді жыртып ауылды басыма көтеріп дауыс қылатын іс емес пебұ мүмкін нұрланып бүркітпен кетіп қалған болар кетпейді ойбай кетпейді кететін қылық болған жоқ деп жылаған шешемнің даусы көтеріліп бара жатқан соң әрі оны аяп кетіп әрі айғайынан ауыл шошып оянар деп мен мұндамын деппін көрден шыққан дауысты естігендей шешем не дейді деп шошып кетті де не естіп тұрмын қалиса деді дыбысын ақырын шығарып жасқа болығып Өңің бі, бұл түсін Өңің, деп, қалиса еркежан бері сыдырлап төсекке жақындаған шешемді мен құшақтай алдым тәубә жасаған тәуб деді шеше мені бауырына басып ықылық аттырған өксігін әрең жеңіп енді жыламаймын құлыным бір құдайға. кемпірдің баласын өзімсініп кеттің ғой деді қалиса қалжыңды дауыспен кемпір құрысын дедім шешем тумағанның аты тумаған бәтестің орнында жоғын айтып мені оятқан сол өз абыржудың орнына тысқа шықшы бәлші қайда екен деді жатқан жерінен қозғалмады мен ойға қырға жүгіріп таба алмай барсам қорылдап ұйықтап жатыр несіне ой атам деп тысқа тағы да шықсам үйіңнің қасында шөккен түйе қараңдайды келсем сен мініп кеткен түйе келген екен ғой деп кіріп едім қалжыңдап айтам деді қалиса Тоғанның атты туған томағанның атты томаған, сен осы еркежанның жолына құрмалдыққа шалынуға әзір боп жүгіріп жүргенде ол қақпас қаралбасты бір рет сабырсызданған емес жақсы көрім дегеннің бәрі жалған реті келген жерде еркежанды ол өкпе түгіл өлімге де құяды рас деді шешем ауыр күрсініп Ал енді сенен жасыратын ештеңе жоқ деп, Қалиса шешеме көрген-білген түгел айтып берді. Альбомның жайын шешем сейілден естіген екен. Әжем де естіп, бір күтпе менің айырылуыма ол альбомның себеп болуына қуанған екен. Альбомды ол көрмек-по бі бізде керек, бірақ қайдан тапсын, жан адам білмейтін жерге тығып тастағым альбомдық қалисаның әзәзілдің ісі деген пікіріне шешем де қосылды екеуінің маған берген ақылы бүркіт бұл маңайдан кетіп қалмаса іздеп барып жолығу керекте, сүгіреттердің не нәрсе анықтау керек егер елден кетіп үлгірсе, деген сұрауға әйелдердің пікірі екіге жарылды соңынан қуып бару керек еркежанның деді қалиса қыздың жігітті іздеуі ұят болмай ма деген шешеме түк те ұяты жоқ деді қалиса ғашық екені рас болса қыз жігітті іздеді не жігіт қызды іздеді әсіресе мынадай қыз бен жігіттің теңеліп тұрған шағында сонда сен бүркітті артына алаңдамай тарта берді деп ойлайсың ба өйтуіне де мүмкін мінезі қатты жігіт оның бірақ жуық арада не өзі не сөзі келмей қоймас әңгімелері осыған тұйықтала қалған әйелдердің айтқан өкініштері тілеуі құрығыр қандай әз әзіл болды екен сүйіскен екі жастың арасын айыратын от Я, қандай екен, дедім мен Шымнен. Мәлімсіз сапар ол күні де жақсы ұйықтап қаппын әлдекім оятқанға көзімді ашсам қалиса түндік жабулы үй іші көлеңке қай мезгіл дедім оған күн түске тармасып қалды ұйқыңды қандырып тұрсын деп түндікті ашқан жоқ едім әлі де оятпас едім егер үйге кісі кеп қалмаса болысымыз ғой деймін тегі еркін ат арбасының жобасы соған ұқсайды екпіндетіп қатты келеді беті тура біздің үй шымылдықты түсіре қойсаң қайтеді жеңеше дедім мен бойым қалтырай қап оған көрінбесем деп қалиса толқыңқырады да түсірсем түсірейін шымылдықты бірақ сен кейін де даяр отыр әуелі еркін бе жоқ па соны білейін одан кейін оған көріну я көрінбеудің ретін байқайын жеңіл кмдеріңді мана төсектің аяқ жағына әкеп қойған. Әни арбасының салдырмен атының дүсірі таянып та қалды Мен түндік ашайында кім де болса қар шығып кетті, ме аспанның бел түстігінен күлдіреу шарқылы сығалай қалған күн көзінен үйдің іші жарқырады да кетті мен төсегімнен тез тұрып қалтырған денеме киімдерімді тез іле бастадым сонда дауыл толқытқан судай басында сапырла қалған ой өз ғана мекен әлде қасында бүркіт те бар мекен, екен қайсысы болса да неге келе жатыр екен мен кейіні үлгергенше жүргінші де үй сыртына кеп тоқтап үлгерді уа қалиса жеңгей аманысың деген еркек даусы естілді еркіннің даусы ауыл әйелінің ер адамға самбырламай сыбырлап қана аманда амандасатын әдеті қалиса тегі сол салтына бақты ғой демін сәлемдескен үні естілмеді түндікті жаңа ашып жүрсің бе деген даусы естілді еркіннің Көбірек ұйықтайтын күніміз боп деді қалиса жолаушылап жеткен жерімнен таңға қалисағ қайтып. жуықарада келгенде жолаушы кеткеніңді естіп қатты өкініп ек оған әсіресе бүркіт бұл есім аталғанда жүрегім дірете қалды оның да даусы естілер ме екен дегендей сыртқа құлақ тіктім ендігі сдіүйдекеңесейік деді қалиса қонақтарына үйге бет деген аяқ сыдырларына қарағанда қонақтар екі үш кісі болу керекнен басқалар кімдер екен Штерінде бүркіт те болар ма деген үмітпен олар есіктен кіре бергенде шымылдықтан сығылай қарасам іздегенім жоқ кетіп қалғаны деген ой кетті басыма ол ойдан басым айналып кеткендей боп ұйықтаған ағаш төсегіме тәлтіректей әрең жеттім де үстіне қисая кеттім шымылдық не деді төрге отыра берген еркін қалисаға қалжыңды дауыспен қиқаң жатқан жоқ па не боп тоған шалшы түскі дейін шымылдық ішінде жататын деді қалиса да қалжыңды дауыспен жаңа ү жатқан жай бір балалар ал қалиса деді еркін біз өте асығыспыз қымыз болса ауыз тиеміз аттанамыз неге олай асығыссың бір тығыз науқан болып қап ел аралуға шығып едім соқпайда кететін жайым бар еді егер соғыды қажет ететін бір жағдай болмаса Шабыншылықсыз жүретін күндерің болар ма екен деді қалиса кейіп немее бола қалды дейсің дыбұрынғыдан да қыса түсудің жабдығы қайда дейсің байлар. Азар болса деді қалиса салмақты даусын қалжыңға аударып биенің бірер сауыны кейінірек қысарсың оларыңды мен көп болса биенің бірақ ақ сауынындай уақыт бөгеймін бұл үйден дәм татпағаныңа бірталай уақыт болды ойда жоқта келе қалса деп әдейі сақтап қойып жүрген мейіздей тәтті сүрім бар еді. басқанша соны бүлкілдете қоямын да аттандырам қымыздың тәттілігіне кепіл бола алмаймын жолаушылап кеткен соң аз ғана биені молдағамның үйіндегі тоқалға сауатыр, сабаңы сабаңа дегім. ол үйдің қымызды салақұтайтынын білесің егер алып келген қымызым тіріңді үйіре қоймаса кін Оның орна, ақ қылшық орман түлкідей ұлпырған қызылң шй берем асыңның дәмді болуында дауым жоқ деді еркін талай рет татып жүрген дәмім ғой бұл үйдің шәйін өзге жұрттың етіне бермейтініміз рас жұмысымның аса тығыз екені де рас сондықтан тәтті астарыңды кейінге қалдыра тұрсақ қайтеді болмайды ол аттарыңды жігіттерге қазір доғартамда тастайым. төбелесіп жегемісің сонда сақтаған дәмімді таттырмай не десең де жібермеймін қа қиым қиын деді еркін қарамауымызға амалымыз қанша дед қасындағы біреу қалжыңды дауыспен жеңгейдің беті қатты тамақ жемейміз деп таяқ жеуіміз қиын қиым болар қарайық ода тез деді еркін айттым ғой биенің бір сауында деп одан да тез боп қалу мүмкін Ал жігіттер, Сендер онда аттарда ағытып сарғын басқаннан кейін отқа жібере тұрыңдар. еркіннің қасындағы екі адамның тысқа шығып кеткен сыбдыры естілді босаға жақтағы әлдене ыдыстар салдырлай қалысты тегі қалиса да аш шабдығына тысқа шығуға ыңғайланды ғой деймін сен тоқтай тұршы деді еркін оған қалиса оның қасына жақындаған сияқтанды естідің бе жоқ па деді еркін оған сыртқа естіргісі келмеген ақырындау құмыққан үнмен қайын сіңлің бүлдірдіі балалық шағынан бері ғашық болдым деп жүрген жігітінің бетіне жуық арада былш еткізіп бір түкірді де енді қайтып көрместей айтасың қоя бердіқай ол деді қалисабүітқлдыестігің келмей жатқан бұл сөз құлағыма шанғанда мен бетімді басып жылап жібердім тегі жылаған дыбысым естіліп қалды ғой деймін кім бар мұнда деді еркін елеңдеген дауыспен «Жай бір сырқатпала» деді қалиса сөздерін бөле айтып сонымен деді ол ендігі сөздерін жылдамдатып қайда кетіп қалды бүркіт қайда болсын оқуына онысы қалай жаным не қалай бар орыстың зорлықпен сүйкімді бола алмайсың деген мақалы бар сүйдім деп жүрген қызы айнып кетсе не істей алады оған күш қолданатын емес бұл қыз бетіне түкірген соң амалы құрыды да кете барды ештеңе деместен бе жүрер алдында жолың түссе тастай кетерсің деп конвертке сап хат тастап кетті маған сыртқы жазуына қарасам ғашығына арналған ішінде не жазылғанын білмеймін ол айтқанда жоқ мен сұрағанда жоқпын соны егер үйінде болсаң сол хатты саған тастап кетейін деп тура жолымнан әдейі бұрылып кеоырмынанд үн деп қалдым мен, басымды төсектен көтеріп алып. Шық бер қарай Шамылдығы ішінен шыға келген маған бұл қайдан дегенде еркін одырая қаратты а осында бала деді, арнаулы хатты өзіне бер деді қалиса қолмен нұсқап адам асығып күткен нәрсесін көргенде есінен айырылып қалама немені, немене ұят аятты қойып дегенде, қойнындағы хатты суырып ұсынған еркіннің қасына кердеңдей басып бардым да өйтпесем бермейтіндей қолынан жұлып алдым ол қылығым тегі қалисаға ерсі көрінген болу керек кескініме алая қаратты еркіннен жасырып сол жақ бетін үсік саусағымен бір безеп қойды қолыма теген хатты шымылдық ішіне кіріп оқуға бетте берген маған енді несі бар жасыратын оның деді қалиса менімен еркіннен жасырамысың сонда кім деп бізді тастар оны боғау жазбаған болар одан да басқа не жазса да бізге естіртіп оқы ішіне кіріп кетер дегенде қалиса шымылдықты түріп тастады бұл үйде енді тығылар жерімнің жоқтығына көзім жеткендей аңырып тұрған маған, Оқы дедім ұйсаған, анау хатты деді қалиса бұйырған шырағым деді еркін өтінген дауыспен. көзіңді алды естітерлік хат болса оқып бер конвертті ашып ішіне салған бір тарақ қағаздың екі бетіне жазған сөзге көзімді жүгіртіп шықсам кісіден әсіресе еркімен мен қалиса сияқты дос кісілерден жасыратын еш теңесі жоқ екен бірақ оны оқып бере аларлық күшім жоқ көзіме толып алқымыма тығылған жасым дыбыс шығарсам ақ саулай жөнелгелі тұр осындай қалде бойда барау деген қуат атаулымды жинап хатты еркінге ұсынып дірілдеген дауыспен күшім кеп айтқан сөзім ағатай өзіңіз оқып беріңіз еркін дауыстап оқып берген хаттың сөздері екен. бәтес өмірімнің барлық гүлдері түгелімен шешек атып жайнаған махаббат деп аталатын кең тонық мөлдір мұхиттың ортасында рахаттана жүзіп келе жатыр едім не жел тұрмай не нөсер құйып күн күркіремей ешбір себепсіз аяқ астынан көтерілген сұрапыл толқын мені тұншықтыра көмді де кетті қазекеңнің сең соққан балықтай деген күні басыма туып есеңгіредім қалдым өзімнің жаныма да арыма да үңілсем саған деген тазалығымда бір кіршік жоқ ал сенің ойда жоқта осынша тулап мені осынша басқа теуіп талдырып кетуіңе қайранмын жел болмаса шөптің басы қимылдамайды дейді қазақ әрине сенің де да босқа туламауың керек тулатарлық себебің болу керек бірақ осы жайда сөйлесуге түсінісуге болатын еді ғой сен оны істемедің де сендер кеткенше келмеймін деп есікті тар шауып кеттің де қалдың қарап менің де аттанып кете бармай айналақтауым жолығуым сөйлесуім қажет сияқты еді бұны істеуге сол бір шақта лаулай қалған намысы мұрша бермеді е бұнысы не деп ойладым мен басыма былайша үн түнсіз теуіп талдырып кетудің орнына өлтірерлік дәлел болн неге ашып айтпады? Зорлық екі жаққа тең бөлінбейтін бөлінбйтін аааткрег қанша намысым осылайша қоза қалған мен қой деп бекіне қалдым сол арада тілге келместіктей жазығым жоқ Басмат теуіп кететін ит емеспін ендеше неге жыылам аяғына осы ашудың үстіндемініп қалай қалайша жүріп кеткенімді өзім де аңғармай қалыппын міне мен сенен алыс жерде отырмын неге тулауыңның себебін әлі де ойлап таба алған жоқпын не істеуім керек ет? саған оралып баруым керек пе егер бара қалсам сен анау сертіңмен сөйлесу түгіл көрінбей қойсаң бір емес екі өлмеймін бе мен ондай ит жандылықтың қайсымызға керегі бар осыны ойладым да қалама жүріп кетуге бер байладым мен өзімді сенің сыныңнан түгел өткен адамға санаймын сен де солай сияқты болып жүріп нақ пышақ кесер жерге келгенде сертіңнен жалт бердің махаббаттың екі адамға бірдей екені рас болса бұзған сертіңді өз қолыңнан түзеуге тиістісің ол үшін не істеудің керектігіне менің ақылым жетпейді оны өз қабырғаңа да жаны ашитын достарыңа да ақылдасып көр. Әсіресе қалесаға. Мен соңғы барған жолы ол кісінің үйде болмауына қайранмын сенімен менің арама өзге от жақса да ол от жақпауға тиісті аса керекті шақта жолаушылап кетуі күдікті ақ бұлай боларын біліп бе мен деп қалиса жылап жіберді хаттың азғантай ғана сөзі қалды деді оған еркін Бүгіме женгей. аяқта, аяқта деді қалиса көзін сүртіп қалисаның жайын өзің білесің бәтез менің бұл елде ендігі сенетін жалғыз адам жолдас еркін ержанов оған ақылдастың келсе білгенін аямас деп ойлаймын кіршіксіз көңілден бүкенің соңғы бөкенің деген сөз басымнан бір жол ашты деп жорған бақытымды қайтадан әкеп қондырғандай өлгенім тіріліп өршкенім жанғандай өмірімнің аспанын түгел бүркеп алған қаһарлы қара бұлт айығып күнім шыққандай бүркіт айтқандай барлық гүлдерім қайтадан түгелмен шешек атып жазым жайнағандай болып кетті соңғы күндері солып сақарға салған сүйектей құп қу боп кеткен ажарым да қазір бұрынғы бақытты бейнесіне түсе түсі қалды ма немене түсінікті ме хат деді көңілдене қалған қалиса бетіме жылы жүзбен телміре қарап түсінікті дедім мен еркін шырағым деді қалиса осылар арамтер боп босқа бүлініп жүр араларындағы наразылық шүкіргеннен қалмайтын жел ұшық сияқты бірдеңе егер осылар жүз көрісті бар ғой түсінсет де кетеді соны істеуге не амал бар менің де бұл көп ойлаған ісім жеңгей деді еркін байсалды дауыспен кімнің кімді сүюі сүйісетін адамдардың өздерінің ғана ісі онда ешқайсымыздың қатынасымыз болмауға тиісті әрине деді қалиса Біреу мен біреудің жүрегін жалғап беруге ешкімнің де күші келмейтіні рас бірақ жалғасам деген жүректердің бәрі жалғаса бере ме жалғасудың орнына жыртылатындар да бола бермей ме арманда өтті дейтін ғашықтар солар емес пе жалғастыруға да айыруға да себепкер болатындар бар емес пе сүйіскен жүректерді рас жеңе деді еркін күліп сіз кейде жазушылар сияқты бейнемен де сөйлеп кетесіз а әркім білген тілін айтады да деді қалиса еркіннің қалжыңды сөзін ұнатпағандай Сөз жарыстырып жататын орын сүйіскен бұл еркін шырағым. Белгісіз бір өлер. Шын бұл екі жасты әзірге айырғандай болып тұр деп қалиса оған қысқаша ғана маған келген альбомның тарихын айтып берді солай ма деп ойланып қалды еркін қалиса оған алдыртсақ сонысын деп еді қажеті болмас деді еркін енді не істеуге болады деп бетіне үңілі қараған қалисаға меніңше деді еркін маған қарап бұл баланың ауылда бұдан былай тұра беруінің ешбір сәні жоқ менің де ойым сондай деді қалиса сонда не істеу керек оқуға кетуі қажет қой деймін қалай болыстық мекемелер орнаған жерге бұдан екі үш күн бұрын қостанайдан қызылотау деген келді ол не әліби жангелдиннің ана жылы осы арадан өтетін қызыл керуенін көріп пе осы ауылда бірнеше күн жатқан біреудің біреуде кеткен есесін алып беріп қылмысты соттап аштарға жәрдем беріп жетім балаларды оқуға кетіп, басына ерік сұраған адамды босатып ел бұйымнан тарығып тұрған шақта азын улақ болса да керек жарағын саттырып халыққа ойын сауық көрсетіп жаңада құрылған совет үкіметінің хал жағдайын түсіндіріп дегендей көп жұмыстар істеп кеткен мынау қызыл отау дегенде сол қызыл керуеннің бір түрі деді еркін айырмасы қазір тоқшылық орнағандықтан ол жолғыдай ала келген астығы жоқ қазір бұйым көбейгендіктен алып келген саудасы жоқ өзгесінің бәрі бар бастығы бектасова ба әсия деген әйел. Әйел деп қалдық, қалис екеуміз қосарлана иә әйел деді еркін нығарлап кеше ғана күңдікті жүрген қазақ әйелдерінен қазір ел басқару жұмысына араласушылар да шыға бастады мынау әйел қазалы қаласындағы жұмысшы адамның қызы екен бала кезінде аздап орысша оқыған екен өзі ажарлы да сымбатты дадам. соған бір бай қызығып тоқалдық аламын деп жүрген шағында революция болып қалады да көзі ашық қыз қызылдарға қосылып туған жерінде совет үкіметін орнату ат салысады. совет үкіметі орнағаннан кейін тәшкенге барып заң жұмысын үйрететін бір жылдық курске түседі оны бітіргеннен кейін бірер жыл зерттеуші боп одан кейін аудандық сот боп тағайындалады соңғы екі жылда қазақстан жоғары сотының коллегия мүшесі екен қызыл отау жұмысын басқаруға содан жіберіліпті қызық екен деп қойды қалиса ыңырана сөйлеп қазақ әйелдерінен де ел басқарушылар шықты дегенге таңданған кескінмен сол қызыл отау еркін қызметіне кірісе бастады әйел бостандығында қолға қатты жатыр қалыңға сатылған қыздардан сүймесіне еркісіз берілген әйелдерден әйел үстіне барғандарданегендей қызылотауға жауған арызда қисап жоқ қызыл отау соларды шетінен шытырлата шақырып сұраған бостандығын беріп жатыр Сонда сол еліншектерді жіберіп елер деді еркіне салса солқызкелітердіснесаәрине жібермейді. заңнан күшті емес жібермесе милиция жіберіп күшпен әкетеді не деген милиция шақ келеді оның бәрінеижк сарықопада милиция штабы құрылған налнг самарқанов найзабек 40-қа жақын милиционері бар жетпей ме сол әрине жетеді деді қалиса көлденең сөзге кетіп қалдық деді еркін қалисаға тақырыбымызға оралайық мәселе мына бәтестің оқуға кеті үшін, деді ғой. Егер әке шешесі жіберсе деді қалиса ауыр күрсініп еркіне салса әрине жібермейді деді еркін Бірақ енді егер ақылы болса бұл баланың әке шешеге енді қарайлауының қажеті жоқ қой деймін несіне қарайлайды Олы сөзде яттық жоқ дегендей күтке байланысты атағы шықпау керек Ала ал атақ шығып ел жұртқа тарағаннан кейін үйде қызы боп отырудың не сәні бар енді түкте сәні жоқ деді қалиса мені шегелегісі келгенде, Ол емес қызы баланың көзге шыққан сүйелдей боп не бар дейсің өйтіп отырғаннан не өлгені не кеткені жақсы жақсы итте өлімтігін көрсетпейді дқұроқпабұл сырды шешкен соң түгел шешейік деп қалиса еркінге өткен түні менің басымнан кешкен оқиғаны қысқаша айтып берді бүркіттің мына хатынан кейін өлудің қажеті болмас деді еркін қолындағы хатты көтеріп меніңше де солай деді қалиса Менің де деп қойдым ішімнен сонымен деді еркін маған бұл ауылда енді қалма оқуға кет сонда бір бүркітіңді көріп кеңесерсің түсінісерсің оқу көзіңді дүниеге кеңірек ашар ғашық болу өз жүрегіңнің ғана болса қалай өмір жасауды білу оқудың ісі оған бел байладық қой қалиса. сонда қалай алдырады мұны қызылотау оқуға барғым келеді әке шешем жібермейді деп бәтес қызылотау атына арыз береді қалай берет ондай арызды деді қалиса оқуға жібермейміз деген жоқ қой әке шешесі бұған барам десе жібереді деп ойлайсыз ба деді сонда жібермейді дедім мен ендеше арыз жазуың қажет емес пе шырағым жазам милиция дегенмен деді қалиса әкен мен әжең әсіресе әжең оңайлықпен жібере қоймайды сені Орыс шанжалда болып қалу мүмкін араларында тілде қолда жымсалып қалу жұмсалып қалу мүмкін ашынған шақты. шыдай аламысың соның бәріне шыдаймын дедім мен Сол қылдап не айнып қалмаймысың деді қалиса нығарлап Сол да айнымай да онда арызыңды жаз шырағым деді жазуға бүгіт болғысы келмегендей еркін орыннан көтеріле берді қалай жазуын айтпаймысың деді қалиса бұған не айтатыны бар көңілі нені тілесе соны жазсын білгенінше жазсын еркін шығып кетті шын бекіндің бе шырағым деді қалиса еркін кеткен соң сапарың оң болсын бұндай тілекке айтсын деп жауап беру керек қойнесне айтам туған ауылдан кетуге бекінгенмен бұл сапарымның оң я теріс боларына кімнің өзі жетіпті көңіліме сондай күдік ұялай тұра мен бекінген ойымнан қайтпадым да мәлімсіз сапарға жетелейтін арызды жазу жабдығына кірістім ол ойымды түсінгендей соған көңілі бұзылғандай қалиса көзіне жас алды да үйден шығып кетті. Ақылшым ұрыс тұрған жерде ырыс тұрмайды деген сөз рас екен кикілжің кірген күннен бастап біздің үйде береке дуа болған жоқ Бұрында қара кескінді түсі суық әжем бұл күндері шағатын бүйедей күдірейіп мысық пен арбасқан жыландай ысқарынып, жоқ нәрсеге байланысқыш кім көрінгенмен ұрысқыш болып кетті оның керісінше соңғы жылдары сөзі бар боп кеткен шешемнің кейінгі күндері тілі байланып әжем қисынсыз жерден тиіскенмен кейде тілі түгіл қолы да тиіп қалғанмен мылқау кісідей мәз бақпай жүре беретін болды менің басыма түскен ауыр халге жаны аши ма әлде қалисадан оқуға кетуге бел байлауымды естіді ме қайсысына болса да іші елжірегендей оңашалана қалсақ ағыл тегіл жылаудан көз ашпайды биылғы көктемнен бері көбінесе үйде боп жүрген әкем, үй үй ішіне орнаған берекесіздікті көргісі келмегендей әлдене сылтаулармен әлдеқайда кетіп қап үйге жөнді жыламайды сондағы сылтауы ағасы қоңырқожаның жуық арада дін үгітін таратушы деген айыппен тұтқынға алынуы көбіне ол ағама барам халін білем деп кетеді кейін ол да менің әуелі асылып бөлмек болған одан кейін оқуға кетуге бел болған құпиямды сезіп қалды ма деймін еркін арызымды алып кеткен күннің ертеңіне үйге соқты да әлдене сылтаумен Конбастан аттандып кеттім. бұған дейін қайда жолаушы шықса да қанша уақытқа шықса да маңдайымнан ескеме кетпейтін ол мына жолы бетіме қараған жоқ біздің үйдің тәуір тұрмыс аталатын күндерінде шет ауылдың адамдары болсын өз ауылымыздың адамдары болсын сапырлысса араласып күн түн қонақтарын арылмау арылмаушы едік берекесіздік кіргеннен кейін олардың бәрі ыдырап өзгелер былай тұрсын өз ауылымыздың адамдары да шешек шыққан үйдей біздің үйге жоламайтын болды бұрын үйде қонақ болсын болмасын әлденелерді ермек қылған біздің үйдің жандары жылдың қай мезгілі болса да түн ортасын өткізбей төсекке басын тигізбейтін кейінгі күндерде ол әдетте қалып іңір болған соң ақ қайсымыз өз жататын жерімізге қисая кететін болдық жұттың жеті ағайынды болуынан ба әлде қорққанға қос көрінуден бе ереуілде бұл күндерде біздің ауылдың еттерде де үргіш малдары да үргіш сияқтанып күні түні мазасыданды да кетті ондай күндер адамда берекелі ұйқы бола ма ұйқы болудан ба әлде ауыр ойдың қалжыратуынан ба үй ішіндегі адамдардың түгелімен түсі қашып түнде түгіл күндіз де меңзең боп жүрді осындай жағдайға душар болғаннан кейін бұрын алтын бесіктей қызғылықты сияқтанатын туған үйім енді үңірейген көр тәрізденіп одан қашып құтылуға асықтым осындай ереуілді күндердің біреуінде іңір шамын жақпастан іңір асын ішпестен әрқайсымыз өз төсегімізге қисайып жата бастап ауылдың бар иті үн қоса шәуілдей жөнелді Неміне көрді дегендей тың бола қап тысқа құлағымды тіксем қатты келе жатқан бірнеше жылқының дүсірі естілді басыма маған келе жатқан адамдар болар ма деген ой келгенде жүрегім қалды тегі маған жақын жатқан әжемде иттердің үруіне аттардың дүсіріне құлақ тұрып жатқан болу керек дүсір ауылға жақындап қалған шақта үрейлі дауыспен алла бұл болды деп төсегінен басын көтеріп алды босаға жаққа қисайған шешем де елегізген ғой деймін төсегінен үн түнсіз түрегелген сыбдыр естілді ол лезде кереге басында ілулі тұратын жарғына татты фонарды тұтатты. Абалай бір бірімен таласа үрген көп иттің қамауында бір топ сал татты адамдар біздің үйдің сыртына кеп жапыр жыпыр түсе бастады солардан қорқуы ма, басқа ойы бар ма әжем мені құшақтай бауырына қатты қыса бастады Бұрында қолы қатты әжем бұл жолы қаусырған құшағына қысқанда нәзік денемнің сүйектері бытырлап сынған сияқтанып өкпе бауырым езілген сияқтанып тынысым тарылып кетті өлдім деппін сасқанымнан жарық үйге сау етіп он шақты адам кіріп Біреуі аудандық милиция штабының начальнигі найзабек самарқанов екінші кіші милиционер нұрбек қасымов үшіншісі болыстық қошылар одағының председателі сақтаған сағымбаев өзгелерін танымаймын бәйбіше баланы киіндіріңіз деді найзабек әжеме қайдағы балан деді әжем қозғалмай құшағында отырған қызды е неге ол қазір бізбен қызыл отауға аттанады қызыл отау деген немене әйелдерге бостандық беретін жер деп қалды сақтаған онда менің баламның не жұмысы бар оқуға шақырады деді нұрбек Зорла оқытсын деген заң бар мекен, деді әжем сөзді қойыңыз деді найзабек қатуланқырап біз өзіміздің үлкен мекеменің жұмсауымен келіп отырмыз қызыңның оқуға барам деген арызы бар сөйтіп пе бопаш деді әжем маған мен үндемедім жоқ деген жоқ қой деді найзабек қалай жоқ дейді өз қолынан жазған арызы менің қалтамда бола берсін деді әжем болса да жібермеймін неге бала менікі әкесі үйде жоқ ертең келген соң оқимын деген жеріне өз қолынан апарып тастайды айдаладағы үйге сырттан кірген әркімдер әжемді қолдап шуласайын деп еді қойңдар деп ақырып қалды сақтаған қарсылық қып үкіметті жеңемін деп тұрмысыңдар заңға әлдеңкелеме сендң және өлімге я жаман жолға кетейін деп тұрған жоқ оқуға кеткелі тұр оған қарсылық жасаудың керегі қанша жасамағанда деп кіші қалисаның күйеуі қиқым көтеріліп келе жатыр еді саған не жоқ қосарланатын деп қол тоқпақтай көп кішкене байғұсты әйелі иығынан кейін қарай сүйреп әкетті бәрібір бермеймін деп әжем мені құшағына қыса түскенде қалай деп нұрбек құшағы қатты болар ма атпен тартса да жазылар емес Жібер деп нұрбек тартып тұр өлдім деппін тағы да мен сонда шешем үстіме кеп түсе қалды жібер бас деді әжемнің мені қысқан құшағын жазбақ боп қолдарына жармасып үлкен семіз денесі қара тастай жерге қатып қалған үнсіз әжемнің қолын жазуға әлі келмеген шешем қолыңды қиып жіберейін ендеше деп кебеже үстінде тұрған лөкет пышақты жалақтатып ұмтыла бергенде қорқып кеткен әжем құшағын жазды да жіберді ұшып түрекелген мен әжемнің қыспағында езіліп әлсіреуден бе қорқыныштан ба аяғымда аттай беріп ет бетімнен түстім жерден жалма -жал құшақтай көтеріп алған нұрбектің сүйемелдеуімен аяғымда әрең бастым Расыма өтірігіме өтірігі пышақтан қорқып шалқалақтаған әжем талықсығандай демін ентіге алып төсегіне қылжия кетті ауылдың әлдегімдері оның басын сүйемелдей берді қарсылықтан пайда жоқ деді сығылысқан жұртты кимелеп келген қалиса киіндіру керек баланы жолға даярлап қойған киімдерімнің қайда екенін білетін ол бір бірлеп алып қолынан киіндіре бастады мен сүлдерім құрыған халде сілейіп тұрмын қалиса әзірге даяры осы дегеннен кейін кеттік онда деді найзабек үйден жұрт сөгіліп шыға бастағанда нұрбекке сүйенген мен аяғымда әрең бастым тарантас табылмаған соң деді найзабек сыртқа шыға ертеулі бір атты боса келгенбіз бәтес соған мінеді атқа мінерде қалиса көрісіп жылайын дебеді, тартары түн ішінде барқырамай деді шешем тілеулі жолға шыққалы тұрған балаға жамандық шақырма жылап жолым осын, күнім деді шешем мені маңдайымнан сүйіп Ерсе қалисе екеуміз ермесе жалғыз өзім артыңнан барам мен ермеймін деді жасқа булыққан қалиса неге деді біреулерге әйел азаттығының алғашқы жарқын сәулесін еркежанның кескінінен көрермін деп үміттенген едім деді ол бар қуатын бойына жинағандай ықылық қата жылдам сөйлеп ол үмітімді қараңғы тұманға батты ол демі бітіп талықсып кеткендей болды Әлдегі оны сүйей берді енді кідірудің жөні жоғын көргенмен атқа қалай мінгенімді білмеймін білгенім әлдегім ал тарттық дегенде астымыздағы атты шылбырынан біреу жетектей жөнелді әлсіз мені аттан құлап кетер дегендей қатарласқан біреу белімнен құшақтап сүйей берді талықсыған кісінің бетіне қазақтың су біркетіні бар ғой содан кейде адамның есін жинайтыны да болады талықсыған адамдай егер сүйіп отырмаса аттан толықсып ауып кеткелі келе жатқан мені туған жерімнің табиғаты аяғандай бір өткінші жаңбыр бетме тамшыларын себелеп кеп жібергенде ұйқым қанып оянған адамдай сергіп сала бердім ердің үстінде толқыған түрімнен жиналып кейін жібер дедім сүйемелдеп келе жатқан құшақтаған қолын итеріп босатты. Алтынғы жағымдағы әлдегі ұстап келе жатқан атымның шылбырына ұмтыла беріп ұстадым да босат деімоғанд ол босатпады. Босат дедім шылбырымды тартып босат деді сол жағымда қатар келе Қашып қаш отырса йң кет шылбыр ұстаған оған қашса барсын деді анау әкеле жатырмыз ба атының басынан айырылмайтын арыз беріп сұранып келе жатқан өзі ол сөзінен айнықсы келсе әлі де бара берсін шылбырымды жинап ап атымның басында жинай ұстап денемді ерге шегелей орнықтырғаннан кейін қамшы неге бермегенсіңдер маған дедім серіктеріме Онымыз ұят болған екен ғой деп манағы сүйемелдеген өз қамшысын ұсына берді қараңғыға үйренген көзбен қарасам нұрбек сол қарасам найзабек найзабекдымдаы қайсысың деп сұрасам мен сақтаған деп жауап берді өзге адам көрінбейді жолда бітыр асып қалғанын байқамағанмын ба өз атымның басы өзіме тиіп есімді де денемді де жинағаннан кейін байқасам торғайлық табиғаттың бүгін аса бір маужырап тұрған тамаша түні екен жұлдыздары бүгін жыпырлай қалыңдаған аспанның астына әдейі ұстап қойған сүзгі пердедей жқағана алаабыр бұлт бар Әлгі менің бетіме бүркіп өткен болу керек аспанның теріске жағына ауған қап қара бұлттан үйірген қамшыдай ерелеңдеп қызғылт түсті найзағай жарқылдайды биіктеу бір тұста қара қағаздың бетіне түсірген дөңгелек бозғылт сызықтың қақ жарымы сияқтанып жаңа туған айдың жіңішке қырқа жиегі жылтырайды тыныс алған жел сүстінде бүкіл өсімдік атаулы бойындағы бар жұпарын бүркіп тұрғандай ішіңе тартқан тамаша иісті сыртқа шығарғың келмегендей боласың түсі қашып түн жортып дегендей қараңғы түнде айдалада салт келе жатқан төрт адамды кезекпен іліп әкеткісі келгендей бір жапалақ төбемізден құлия төніп келетте, жақындай бере жалбаң етіп қараңғы аспанға қайта көтеріледі кімдер екеніңді білгелі жүрміз дегендей зымырап ұшқан сұқсырлар да төбемізден зу етіп өте шығады кей кезде өліктей тып тым бола қалған елсіз күнсіз далада тіршілік барын білдіргісі келгендей ара тұра жылқышы құстар ысқырып қояды анда санда бұлақ сияқты су я сазы бар жерді жана бітім ме екенбіз қайтеді екенбіз бізді балапандарын басып кетер дегендей төбемізде қараңдап ұшқан қызғыштар да зар қағып қауіпті жерден өткізіп салдымау деген шақта жалт беріп қалып қояды кісінеген жылқылардың даусы әлдеқайдан талықсып естіледі әлдеқайдағы алыстықта иттердің даусы шаңқылдайды әлдеқайда қасқырлар ролы бұның бәрі де жақын жерде ауыл жоқтықтың белгісі қай жерде келе жатқанымызды болжап білер белгі жоқ осынша елсіздікте, осынша қараңғылықта осынша тыйыштықта белгісіз жерде үнсіз жортқан адам ішіпсудан жарлы өлер ме қайтер еді егер сақтаған тізгінімізді босатқаннан аз уақыт кейін найзабек нұрбек деп дыбыс бермесе кенет естілген дауысқа мен селк ете қалғанда ау деді нұрбек ішіміз пысып кетті ғой достым. пыстырмау үшін не істеу керек азырақ майраңа басып көңіл көтерсек қайтеді Болат бірақ естіген біреу жыты қараңғы түнде айналадан ән салған бұл қай есер деп жүрмесе баса бер бұл маңайда даус жетер жерде ел жоқ жете қалған күннің өзінде де бұл маңайда сенің даусыңды әсіресе майраңды танымайтын адам бола қояр ма сөйт нұрбек деп қойды сақтаған мүмкін маған бәтес қосылар деді нұрбек қалжыңды дауыспен еркі білсін десті анау екеуі н онда деді нұрбек атын тебініп маған таянайын деп еді айта беріңіз өзіңіз дедім мен қосылмайтынымды жақындауын ұнатпаған түрде шығарған үніммен сездірмек боп онымды түсінбегендей біле бәте өлең айтатыныңды былтыр жаз аулыңда қыз бозбала бақан тепкенде талай әнді тамаша айтып түн бойы қақсағаның қайда көңіл көтрйкүнкөңқозға деді сақтаған қозғасаң ши шығарып аларсың дегендей дауыспен баса бер өзің нұрбек қыз едім мен уәлидің атым майра деп бастап жіңішке әдемі дауысымен майра әнін шырқа жөнелді мен сол уақытта қасындағыларға білдірмей жылап жібердім неге десеңізші өткен қыс осы нұрбек әлдене жұмыспен біздің ауылға келіп еді бірер күнде қайтпақ болған оны әніне әсіресе майрасына қызыққан жұрт бірінен соң бірі қонаққа шақырып жұмаға жақын уақыт ұстады нұрбектің әнін естіген жұрт тамаша екен деп ауыздарынан сілекейін мақтасып жүрді Бұл сөзге мен де сөзге қызығып, тыңдағым келгенмен мен, тың болмаса бір рет сәті түскен жоқ. Неге сәтікенжоге әжем қызық кісі еді менің өзін атақты жердің қызымын атақты қожаның әйелімін жасым егде тартып бәйбіше болған адаммын желігетін жастағы кісі емеспін деп есептеуінен бе жаратылысына біткен мінезі солай ма әлде денесінің ауырлығынан ба ар жағын білмеймін мен ес білгелі осы кісінің ойын сауыққа желіккенін көрген емен желігудің орнына ол ән күйге тыжырына қарап өз алдында ешкімге домбыра да тартқызбайтын өлең де айтқызбайтын өлеңі домбырасы бар думанға кездесе қалса не әлдекіммен кеңесіп тыңдамай қоятын әйтпесе әлденені сылтау қылып шығып кететін ұл жүрген шағымда мен домбыраға құмарттым сонда әжем көрсетпе көзіме ыңылдағаныңды деп ұрсып тастамаса әлдегімнен үйге алып келген домбырамды шайтанды үймелетпе деп мойыннан омырып жанып тұрған отқа тастай бермесе менің жап жақсы домбырашы болып кететін түрім бар еді ау даусым да жап жақсы менің әнді ұғуға да қабілетім тәп сол бетімен әнші де болып кетер қайтерім, егер әжем емегәемііңқызы қызым едің сен ән айтатын әулиенің ұрпағысың тұқымыңда әу деп көрген бір жан жоқ сонда әнге даусы жоқтықтан емес атасының аруағын шайтан сөзімен былғамауынан өлең жыр шайтан сөзі. қиямет қайымда жын шайтанүйісондайтымсалған әжемнен қорқатын мен қыз болғаннан кейін ғана алтыбақан қыз ойнақ сияқты жастар ғана бас қосатын жерде әнге қосылып жүрдім ән күйге осылай қарауынан ба әлде бой жетті деген мені жас жігіттен қорғаштауы ма ауылға нұрбек кеп кезекпен қонаққа шақырған үйлерде ән айтып жатыр дегенде қалисаға қоса мені де шақыра келген сол үйлердің біреуіне де жібермеді ауылдың жігіттері әжеме кеп сізден шақырсаңыз қайтет қареке деп әрі өтініп әрі жалынғанда таста ауыртпа Керек жоқ маған жын шайтаныңның деп ақырып тастады сөйтіп мен ол қыста біздің ауылда нұрбек бір жұма жатып айтқан әндермен біреуін де ести алмай қалдым міне енді ғана естіп келем оның әнін әні шынында да тамаша екен ендеше мен неге жылаймын әжем есіме түсіп кетті менің өз аулымда өз үйімде қызғыштай қорғаған балапаны мен қайда келе қазір. ол қайда қалды қазір ол мені енемнен шырылдап түскенде шыранамен бауырына басып бетімнен сүйген екен содан бүгінгі түннің ортасына дейін бауырында өспедім бе мен оның. Мінезінің былайша қаталдығы болмаса не қиянат көрдім мен одан. Өзінен тумадым демесем, туған шешемнен кем болып беді олмаған? егер мені осынан шығармай өсірсе зал еді ол менің пайдама емес пе еді қазақ қызға қырық үйден тыю дегенде ең алдымен қыздың өз пайдасы үшін айтпадым осыны алақанына сап сонша аялаған әжеме не көрсетіп кеттім мен бүгін бұл ойдан жасқа болыққан шағымда тоған шешем де түсіп кеттесіме. мана әже мені құшағынан босатпаған шақта ой ол босат деп пышақ жүгірді онысы несі әжем қолынан шығаруға қимағанда оның қиғаны есіме әжемнен естіген бірер ертегім түсіп кетті бірінші ертегі Әлдегімнің ботасы жоғалады да оны тауып өз түйесіне телейді түпкі иесі бұны естіп келсе тауып алған адам өз түйемнің ботасы деп бермейді екеуі биге жүгініске барса екі түйені әкеліңдер де көздерінше ботаға тақымбырау салыңдар сонда енесі қай түйе екені анықталады дейді Тақым бір тақымбұраусап бақырғанда туған енесі боздап үстіне түсе қалады да тумаған енесі бақырайып қарап тұрады сонда би енесінің қайсы екені айтпай ақ мәлім болды депті екінші ертегі Әлдегімнің баласы жоғалып оны да әлдегім тауып балағы басырайды. осыны естіген әке шешесі іздеп барса асыраған әке шешесі өзімізден туған бала деп бермейді бұл екеуі де жүгін жүгініске барады сонда бей баланы екі кісігеде екі қолынан тартқызып ұстататты. Та, таласқан екі шешеге екеуіңе қақ жарып бөліп берейін деп қылыш көтерсе өгі шеше оған мен бейілмін деп баладан айырылмайтта да тоған шеше қайда кетсе де тірі кетсін деп баланы қоя береді Өгі шешемнің мені жібергісі келмей тоған шешемнің жіберуі осы ма бұл ойдың түбіне жете алмай шығып бара жатқан шағымда есіме жалғыз бауырым сейіл түсіп кетті бесіктен шыға менің қойнымда келе ол бүгін де қасын деді. үйге милиционерлер келіп шаң шың шыға бастаған шақта ініне кіріп кеткелі аузында қазықтай шаншылып отырған зорманға ұқсап төсек үстінде көйлекшең шоқия қалған еді сонан соң қайда жоғала қалды ол Жаным бірге дейтін мені милиционерлер әкетуге айналғанда жылап неге бас салмады сонысы жанның басқалығы болғаны ма әлде шаңшыңнан шошы шошып оянып есеңгіреген қалтында далаға шыға қашты екен содан кейін қайтты екен бұл ойға тұншыға бергенде әкем түсіп кетті есіме да сен қызым да сен деп жүретін байғұс ақыры не болып шықты сол балаң қыз дұшпан дейді қазақ рас болғаны ма сонысы өтірік болса оны жерге қаратып мына істеп келе жатқаным не осы ойлардың салдарынан жасқа болыққан шағымда өз даусыма өзім ие бола алмай еңіреп жіберіппін нұрбектің әні тоқтала қалды өй бәтес мұның не деді найзабек жұлап алғандай мен одан жаман еңіредім шырағым саған не болды деді найзабек зорлықпен бара жатырмысың жылайтын өзің емес пе осы сапарға тіленген екі жақсылық күтіп тұрған жоқ па алдыңнан бірі оқуың екіншісі сүйген адамға қосылуың оң сапарың емес пе бұл баяғыдан бері малға сатылып күндікте жатқан сен сияқты қазақ қызына осындай теңдік әперіп сүйгеніне қосылуына оқуына жол ашқан совет үкіметінің ісіне жыаудыңор уайүй іші есіне түсіп келет деді сақтаған демін соза алып бұрын мұндай сапарға шықпаған бала жатырқап иә жалғызсырап келеді жоқ айттың ғой сақа деді нұрбек кейіп бәтестің былай да босап келе жатқан жүйесін одан да жаман босатқаның не қылғаның қой бәтес өйтуді деді нұрбек маған жақсылық жолға келе жатып жаман әдетті көрсетпе түк те жамандығы жоқ деді найзабек туған ауылынан аттанғанда әйел түгіл ердің де көзіне жасалатыны аз емес рас деді нұрбек жұлып алғандай көңілді дауспен алғаш орынборға кетерде өзімнің де өлердей жылағаным бар ал енді былай етсек қайтеді қалай бәтестің көңірін әрмен көтер алмайтын болдық бұл өзі ол боп соңғы уақытқа дейін атқада мініп шауып келген қыз екен бой. Бірде атының басына да меніп, озып келді деген сөз бар. Тағыда үнсі шоқта бергеннен ептеп тақым жазып Қараңғыда ат сүніп жүрмесе деді сақтаған шабуған етік кеткенін білдіріп сақаның да құлқы шаба қалды ғой деді найзабек аттың басын бірер шақырымға жіберсек жіберіп алайық осы арада туып жылқылар қапыда інге аяғын тығып алмаса ой шұқырының барын білет. ал ендеше кел деп нұрбек тарта жөнелді менің астымдағы елпеңдеген жеңілтек жылқы екенін көріп келе жатқам Мана бір әлде қалай кісінеп қалған дауысынан тегі бедеу ау деп жорғам қараңғы түнде түсі қылаңдау көрінген нұрбек ал деп жөнеле бергенде дүсірге құлағын тігіп еліре қалған бедеуім тірсегінен қапыда ит тістеп алғандай ыршып кеп түсті де ауыздықты сүзе шаба жөнелді найзабек пен сақтаған да шапты серіктерім аттарының басын рке мешжаысқандардан Жарысқандардан лезде да кеттім Біраздан бері мінбеген салтатты сағынып қалғаным ба немене тақымымды ергеқсыңқыапп басын бос шіберсем, атым құлар дегендей тізгінімді бәлкім кіреп, бірақ бар шабысын көрейін деп қамшыны басын қарай сипап жібергенімде бедеуім құс боп шып кетті екпінінің күштілігі ғой деймін тымық де алдынан жел тұрып көз жасымды барлатып жіберді мына шабысқа желіккенім сондай қалың топпен жарысып келе жатқандай ққу сап қамшыны аттың Құш қараңдап жырақта қалып қойпты Астындағы бәйгеге шауып, үстіндегі адамға басын билетпеудің әдісін алып қалған бірдеме ме әлде қолым әлсіз бе ауыздықты аузына басып алған жануардың басын тежететін шабысын бәсеңдететін түрі жоқ Атқа шапқан адамның қолданатын әдісі бір жақ тартып қиғаштай бұрып апарып тоқтату Мен осы әдісті қолданам деп шауып келе жатқан жазық жерден адырлау бір биікке көтеріле бердім айрылдық деген айғай естілді көлдееңдей шауып келе жатқан серіктерінің жеткізбейденді кетті мені қашты деп ойлағаны ма деген ой боп кетті маған бұл дауыстан қашсам не істейді деген ой да келіп Ойым осыған тұйықталғаннан кейін қисая тартып басын белеп алған атымды одан одан түсірдім де бытырай шауып жақындаған серіктеріме оралдым Нұрбек шапшаңдығын істеп, біз сені тартып отырған екен десек деп келе жатыр еді онысын ұнатпаған дауыспен таста жоқ сөзді айтпай деді найзабек өзі тіленіп келе жатқан бақытты сапарының қашатын жынды деймісің батесті, бала деймісің. менің көңілімді қобалжытып келе жатыр деп тұрақтатқылары келді ме әлде мен сізде айтыла беретін кеңестері ме аяң жүріспен қатырдаса жөнелген серіктерім қазақ елдерінің совет үкіметінен бұрынғы халі мен қазіргі халін салыстыру төңірегінде әңгімелесе бастады мен үн түнсіз тыңдадым да отырдым сөзді әуелі найзабек бастап сақтаған не ойлап келесіңсенуасң мынау бәтес қой бізбен еріп бақыт сапарына аттанып келеді Талайрет айтпадық па ол туралы бұрын ғой қызды өзінің қалың берген күйеуі ғана әкететін онда да ғой егер әке шешесі я туыстары қолдарынан бермей бұлтаққа салса рас өз іздеп бұрын естігенің бар ма меніңше ол ондай оқиға бұлараның елінде ғана емес бүкіл қазақта да болған жоқ дұрыс айтасың біз ғой тап тартысының рухында тәрбиеленген адамбыз оған кім бар тап деген ғой жынысқа бөлінбейді саяси және шаруашылық күйіне қарай бөлінеді солай деп оқытты ғой бізді орыстар айтпай ма правила без исключения не бұвайды, деп. Естегенің бар, қазақша не деген сөз мағынасын табу қиын жалпы мағынасын алғанда түзетуге жатпайтын тәртіп жоқ деген сөз ғой деймін. мен де сол маңайда түсінем ал осыны неге айтып келесің қазақтағы қанаушы тап байлар ғой кедейлер мен жалшыларына ғой олардың ері түгіл әйелінің де қожаңдағанын өзіміз көзімізбен көрдік көрдік сөйте тұра қалың малға сатылып келмеген бір байдың әйелін көргенің бар Өзіңнен тумай ол болмайды сатып алмай құл болмайды деп айтады ендеше малға сатылып келген соң кедей былай тұрсынәйкң емес пе солай екендігіне ешкімнің дауы шыққаны мәлімсіз бірақ атам заманнан атадан балаға мирас болып келе жатқан қалың малды закон ғой тек совет құрылғаннан кейін шықты Бұғанда да ешкімнің таласа алмайтын пәкті ғой әрине совет үкіметі қазақстанда құрылғанына ғой биыл алтыншы жыл Бұл ғой, бір бірталай уақыт сияқты қалың жою туралы қазақстан үкіметінің қаулы шығаруына оны бүкіл одақтық атқару комитетінің бекітуіне биыл төртінші жыл заң солай бола тұра қазақ арасында қалың тыйылды ма көрмей жүрміздің тыылмаған мазмұны сол қалпында қалып түрі ғана өзгерген жоқ па бұрын малдай төлейтін қалың енді айналған жоқ па. Еш бір қатесі жоқ. Ал енді қалың малдың осы түрі қайткенде тыылады деп ойлайсың шеінен шытырлата соттай беру керек деді нұрбек й өйтге болмайд деді найзабек неге ауылда қалың малдың жан жоқ. Солардың бәрін соттағанда бі кім қалады «Сізше қалай деді нұрбек тосылып қалғандай меніңше қыздардың өз санасы ашылып қалыңға өзі қарсы тұрғанға дейін қалың жойылмайды ол рас деді сақтаған сонда қыздар саналы болу үшін не істеу керек шетінен оқыту керек оған бір талай уақыт бар ғой әлі әрине қазақ ауру батпандап керекте, де мысқалдап шығат дейді халқымыздың санасына ғасырлар бойы сіңген надандық дертін аз уақытта жылып тастауға болмайды оған бір талай уақыт керек бізге қазіргі қуанышы осы егіліктістің басталуы соның куәсі мына келе жатқан бәтес бұның бостандық жолына түсуінің алды осы тек жолы болғай да бақырдың деді сақтаған менің дітілегім сол деді найзабек демін созып алып бірақ жолға түсу барда оның шегіне жету бар жолдың да жолы бар Бұл тарсы ойы қыры көп көліктің жолы бар тура аға беретін пойыздың жолы бар ол жолдар қанша қиын және алыс болғанмен түптеп жүріп шегіне шықпай қоймасын өмір жолы олардың басқа оның қайда барып немен тынарын күн бұрын болжау қиын ол тек күреспен ғана және не үшін күресіңді білумен ғана күрестің әдіс айласын табумен ғана оған қоса күш қуатың жетумен ғана аяқтай алатын жол не деген ақылда адам едіңіз аға дедім мен сөздері көкейіме қона кеткен найзабекке комплимент деген сөзді білетін бе шырағым деді найзабек маған жоқ аға ол не сөз біреуді көзінше мақтау мені мақтауыңа рахмет айналайын. жаңағы сөздерді айтып келе жатқан себебім мен осы елде қызмет атқарып жүрген кісімін ғой және менің қызмет жайым ел арасында болып жататын сөздерге істерге құлақты түре жүруді тілейді мен ана бір жылдары басмашы дегендерді қосып памир тауында жүрдім жағрапиядан оқығаным бар сол арадағы тұрғын адамдардың айтуынша иек аталатын тау бүркіттері жұмыртқасын ызғарлы қардың үстіне желдің өтіне салады дейді онысы ызғар мен дауылға шыдаса шыдасын шыдамаса жарылсын дейтіні көрінеді ғажап екен деді одан да ғажабы сол ақиықтар қанаттанған балапандарын ылдиға емес өрге қарай ұшырып талық құласа тыныққаннан кейін тағы да өрге айдайды екен онысы да қиындыққа үйретуі япырай тамашасай» дедік тағы да өзгелеріміз мұны айдып келе жатқан мақсатым деді найзабек маған қарап егер менің бұл елде көріп жүргендерім рас болса сенің жиегіне аяғыңды жаңа ғана аттаған мына өмір жолыңда памирдан кем түспейтін нелер қиын асулар бар сияқты соның ыстығы мен суығына ақ жұмыртқасындай шыдай білмесең биігіне балапанындай ұша білмесең мақсатты жеріңе жетуің қиын сияқты қорқыттың ғой баланы деді сақтаған найзабекке зәресін көтердің ғой бәтесің деді нұрбек ағатай ай дедім мен найзабекке бұл сөзіңізге дейін сіз туралы мен басқа пікір едім ғой менің бұған дейінгі ұғымымда мылтық пен қаталдықтың ғана иесі едіңіз ғой бұл уақытқа дейін осынша әдемі және шын сөздерді ішіңізге қалай жүргенсіз Тап жауларының ұғымы ғой шырағым айтып келе жатқандарың деді сақтаған бәрімізді де солай түсінетін олар мені мысалы байлардан салық жинаудан және өте қатал түрде жинаудан басқа ештеңе білмейді деп ойлайды олар біздің де адам екенімізді бізде де адамдық жүрек барларын жауларымыз білмейді Білет, деді найзабек бізді оларға көрсететін өктемдігіміз тап тартысының ісі екенін де жақсы біледі сөйте тұра жамандайды дұшпанын жақсылағанкді көріп да сақтаған. сонымен әке бәтеске не деді нұрбек найзабекке өзің берік болсаң деді найзабек маған совет үкіметі сені ешкімнің де қорлығына бермейді тырысайын